Ladies and gentlemen, this is the moment we've been all waiting for. Ladies and gentlemen, 1,000 attendants, 1,000,000 watching around the world. Are you ready? Ардақты ағайын, дайынсыздар ма? Let's get ready to Jaibata! Introducing you first. Алдыменен ардақты ағайын, жүргізушілерді сахна төріне шақыруға рұқсат етіңіздер. Алаңның көк бұрышында халықаралық КВН одағының абсолютті әлем чемпиона, жайдарман чемпиона, Қазақстанның мега жобаларының продюсері мен авторы, Қызық Таймс жүргізушісі, оның бойы 165 сантиметр, салмағы 90 килограмм. Қарсы алыңыздар, Еркебұлан Мырзабек! Және оның қарсыласы алаңның қызыл бұрышына КВН-нен халықаралық абсолют әлем чемпиона, Қазақстанның мега жобалардың продюсері мен авторы, жайдарман чемпиона, Қазақ Таймс жүргізушісінің досы Семен Маха! Және де Қазақстанда ешқандай жоба жүргізіп көрмеген. Жоба түгілі вайн түсіріп көрмеген. Кезінде жайдарман ойнаған. Ойнағанда ито, жайдармандағы шіру деген ұғымның авторы. Момынов Арман! Ендеше, құрметті қанымдар мен мырзалар, сахна төріне қазылар алқасының төрағасы, қарсы алыңыздар, Есен Елеукен! Келіп, осы ойынды жүргізіп жатқандарыңызға көп-көп рахмет. Джейбатылды сағынған көрерменге мың алғыс, командаларға сәттілік. А, кетті ману? Е, кетті. Енді өзіңіз нормал жүргізейік, е? Айт, ба. Ассалому алейкум, қош келдіңіздер! Қош еттеріңіз айманыздар! Сіздер үшін арнайы! Ассаламу алейкум, қазақ елі, көңіл күй қалай! Міне, Семен, мынау жай батыл жобасы. Опа! Жай болғанда жай емес, бұл жайдарманнан бөлек арнайы жоба. Бөлек жоба! Ничего себе! Бұл жерде екі Қазақстанға танымал команда шығады да, бір белбеуді додаға салады. Байша айтқанда, убийственный ойын. Убийственный ол қалай сонда? Пар, пұрт. Ааа, түсіндім. Сондай ойын болады. Иә. А жеңімпазды кім таңдайды? Жеңімпазды әдеттегідей біздің қазылар алқасы. Масаға. Сонымен қазылар алқасының құрамында, құрметті достар, Қазақстанның мега ең хитовый мұрт иесі. Опа. Театр болсын, кино саласы болсын, әзіл саласы болсын, барлығында потолок қойған. Кім? Абунасыр Серика! Абеке! Көшелеттеріне! Браво, браво, респект, табигер. Әрдайым настроениеді жүреді. Е, шапқыс күшті екен. Шляпы дейді оны. А, шляпы. Жәрек. Жалғастырамыз. Айтпақшы. Айтпақшы. Абеке, мен бір күні бір сериалда түскенмін. Абекең бір сериалда түскесім бе? Е. Мен бір общий банияда түскенмін, Абекең мен. Қош келдіңіз, Абеке, қош еттеріңе! Ага. Теле жүргізуші.
Журналист. Журналист. Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері. Қарсы алыңыздар. Ләйлә Сұлтан қызы. Қақыра қош еттеріңіз. Қош келдіңіз, Ләйлә ханым. Как всегда, құлпырып, сондай керемет. Вот менің атынан нандай үлкен қазақи қап-қара домалақ жүрек сізге. А менің атынан? Сап-сары мендей жүрек. Жетет, нормально, болады. Ләйлә Сұлтан қызы, қошеметтеріңіз. Жалпы біздің Қазақстанымыздың қонағы, қырғызстандық бір туған, халықаралық КВН ойындарының жоғарғы лигасының 2016 жылғы чемпионы Эльдияр Кененсаров. Опа! Как всегда. Рады тебя видеть. Негізі елдік, ну, помнишь, да? Вместе, бірге бастап ойнадық. Ага. Қанша. Қазақша сөйлей берейін ба? Түсінесің ба? Бол, эфир үшін ойнатып бересің ба, примерно? Ага. Жалпы, бірге бастағанбыз деймін, да? Одан кейін көріспей кеттік. Енді не, көрісу үшін обязательно осындай мега жоба жасау керек ба? Угу. Ұялмайсың ба? Арасында көрісіп тұрайық. Бізде қуаныштамыз. Қошеметтеріңіз, Эльдияр. Жібек жолы телеарнасының директоры. Еркежан Күнтуған! Қош келдіңіз. Көріспегелі көп болды. Көріспегелі вообще ешқашан болған жоқ. Yeah, yeah. Бүгін бірінші рет көрісіп тұрмыз. Қуаныштымыз. Қуаныштымыз. Өте қуаныштымыз. Қошеметтеріңіз Еркежан ханға. Және де, құрмет достар, осы уақытқа дейін, жүргізушіліктен жүриге дейін өз еңбегімен жеткен. Mm-hmm. Жалпы Қазақстанда егер адам елуге толса, да. туысқандарын жинап, той жасайды. Иә. Yeah. Ал бұл кісі бүкіл Қазақстанды жинап, шоу жасап жатыр. Масахан, бірге ма? Бірге. Есен елуке! Жалпы Есен ағамыз елуге толып жатыр. Сондықтан бүгін жалпы жеңімпазға тағылатын белбеудің атауы білесің ба қандай? Қандай? Елу белт. О, масаға, не деген креатив. Жай батылдың белбеу дейсі болады ғой мысалы, ше бұрынғыша. Болады. Десе де Есен ағамыздың құрметіне елу белт бүгін додаға түседі. Ал құрметті достар, жалпы бүгін сайысқа түсетін командалардан бастамаймыз. Жалпы бүгінгі жобамыздың басын қонақ ретінде, былайша айтқанда, вне конкуренции. Вне конкуренции ол қалай сонда? Сайыстан тыс. А, сайыстан тыс. Қазір сайыста жайдарманның аға буындары ойнайтын болса, сол ағаларының іні буындары. Қарсы алыңыздар. Жайдарман топ 2023 құрамасы. Қарсы алыңыздар. Yeah. Жамбылдан келді тағы үш адам. Екеу семейден, үшеу қыздардан. Алматы Рудны тағы бес адам. Не үшін олардың бәрі келді, кім үшін? Көрермен наның бәрі зәт үшін. Негізім оның бәрі сөз үшін. Тоқтаңдар, или ұра бересіздер ма өздеріңіз? Жайдарман топ сахнада, қайырлы кеш Қазақстан! Эй, міне жай батыл, бәрі жүр, бәрі келген. Кәм бір список бойынша бір тексеріп шығайын, списокта... Қандай список? Біз ондай қыздар емеспіз.
Әй, жігіттер, қыздар, жалпы не үшін жиналдық? Не мақсатпен жиналдық? Бізге бүгін балда көтермейді. Не қарсыласымыз жоқ. Шафқа тарақмамыз сияқты. Жоқ, негізі бір мәні бар деп ойлаймын. Бізден кейінгі мега жұлдыздар шығады да, вот соларға зал қыздыруға шығып тұрқ қой біз негізі. Саған микроволновкамын ба қыздыратын? Андай команда болып тұрмыз ғой, қалай түсіндірсем екен. Қонаққа барған кезде сразу ет жемейсің ғой, бірінші салаттардан бастайсың ғой. Майды қызды ма деп бірінші кішкентай пияз тастап көресің ғой. Баня қайнап кетпей тұрып бірінші кішкентай балдар шомылдырып аласың ғой. Ғарыштың өзіне бірінші адамдар емес, белка мен стрелканы ұшырған ғой. Бәрің неге топырлап кебе қасыр, мен келсем болатында. Есен аға өзім личкама жазды менің Есен аға. Йо-майо, Есен аға, ұялмайсыз ба? Не үшін наличность кетіп жүрсіз? Жігіттер, қыздар, бүгін Есен ағамыз туған күні 55-ке толып отыр. Боласың ба, 50-ге толып отыр бұл кісі? Мен 10%-ын ұстап болады ғой ертең. Туған күн болса, онда бір ақша жинайық кәдімгі. Ортадан команда болып ақша жинасақ қалай енді? Дұрыс айтасың. Әр команда 50 миллионнан берсін. Еп. 50 миллиондарың бар ма? Қалай түсіндірсем екен? Жоқ деп, сразу түсіндірдей. Каспи аресте дезей. Ешкімде ақша жоқ болса, қазақта айтады, басқа сыйлық бер көрек. Қазақта айтады, ең жақсы сыйлық өз аузыңмен жасаған сыйлық дейді. Точно, қазақта үйсіп айтама негізі? Бірек қазақтан естіген мен? Жігіттер, не айтып кеттіңдер? Біле білсеңдер, бүгін Есен ағаның туған күні. Қазақта Есен түгел болса, төбедегі келеді деген сөз бар. Отан Есеннен басталады дейді. Лига көп болса, Есен арам өледі деген де бар. Есеннің басы бір қазанға сыймайды дейді. Есен, Есен, бәрінен биік екен. Мен оны мәңгілікке сүйіп өтем. Есенді сүйуің де күйік екен. Есенді сүймеуің де күйік екен. Есен, сен бақыттысың, жыламағын. Аманат алмаса да құламадың. Тәңіріңнен біз едік қой сұрағаның. Сондықтан жыламағын, жыламағын. Есен, мен сені ешқайда апармаймын. Есен ата келіп тұр, бізге сәлем бер. Мынау кім жағаласып тұрған? Біз екеуміз бір адамбыз. Туылған екі анадан. Қумаш, екеуміз екі бөлек адамбыз ғой. Сен мен вообще вкусынан емессің. Оның үстіне маған тұқымды сақтату керек. Әйтпесе әулетімізбен бадинка таппай кеттік қой. Есен аға ел ағасы болыпты. Елуге келіп атыр екен енді. Ал елу жастағы адамдардың түрлері мүлдем ерекше болады. Елуге толса да өзін жас көрсеткісі келетіндер болады. Аға, ол сіз неше келіп қалдыңыз? 25-тің екеуіне келдік қой біздер. Жүз жасайтынына уверен адамдар болады. Ровны жартысын сүртіп тастаған соң өмір. Елуге келсе де денсаулығы мықты адамдар болады. Бұйырса атын Елубай деп қойғым келіп отыр. Жамрашене! Туған күн, туған күні мен жай батыл жігіттерімді, қазылар алқасын қарындаш Ләйлә ханымыны сұлу боп кеп отырында, 18-дегі қыздай боп кәдімгі демді. Бақытжан, саған бағанадан бері айтып отырмын ғой. Жағым қазданып керек емес деймін, бүгін бізге бал қоймайды. Аштеңе шешпейді ма бұл кісі? Ештеңе шешпейді. Пайде 3 күннен кейін 46-ға келеді екен ғой бұл кісі негізі. Самайына ақша түскен. Суперстар кезет кезінен келатқан жас адамды көрмедім мен өз басым мысалы. Алмас Кешкенбаевтың өз қартайып кетті ғой.
Сосын Абу Насыр аға, неге инстаграмыңызды WhatsApp сияқты жүргізесіз? Сіздің инстаграмыңыздың қасында менің WhatsApp-ым инстаграм болып отыр ғой. Құрметті Елдер аға, негіз па секретіп айтайын сізге. Қазақ қырғыз бөлек-бөлек туған. Сіздерді Қырғызстан роддомында туған, бізді Қазақстан роддомында туған. Ойнаватырым. Қазақ қырғыз бір туған. Және де Еркежан күн туған. Тоқтаңдар, шында мынаның бәрі есін ағаның туған күніне бола ма? Әлбетті. Артта қаншама жұлдыздар жүр. Даңғарадай цикызы, бір караоке табылмады ма? Әй, не деп қуып кеттіңдер? Мыналарды жоқ деп ойлаңыздар. Сосын барып сразу прикол басталып кетті деп ойлаңыздар. Қымбат достар, шашы өте тез өсетін бала шаштар азда. Қалай олайын, брат, баған ағыдай алып берші. Қыс мезгілінде даладан аюды көріп қалған Аяз ата. Далбан, ұйықтамайсың ба? Бір түрлі бір роддомның алдында. Әлия! Ау! Тудың ба? Е, 15 мың тудым. Ертең келем, тағы 15 мың туқ қой. Әкесін өте қатты жақсы көретін қыз неке қию рәсімінде. Махырге не сұрайсың? Қазір, әлі папаны дірелдің атқанда еді. Менің ақ періштен, келбетің ақ келіскен. Мен саған ғашық балам, қиналдым әттен іштен. Ол менің ақ періштен, келбетің ақ келіскен. Мен саған ғашық балам, қиналдым әттен іштен. Кешкі уақыт қоғамдық көлікте. Әппәғым, сенден артығын таппадым, саған бері... Бұдан қалай түрейдім, емдан білмейді кем автобуста? Машинаң немене сат жүрдің енді? Сол машинаң сатпағын өстіп автобуста тұрмайтын едік. Сосын мен сені бар ғой, үйдегілерге машинасы бар жігіт деп таныстырып қойдым ғой? Мен еркене сат жүрдім, бала ұра. А? Тойға ақша жетпейді, времен кіде тұрамыз бәріміз. Махан, пол жуат, брат кеше үлін. Әжем кеткелі. Мә, Мейрамбек оған бәрін еске салам деп ойламадым, кешірші. Не? Прайс төлемейсіңдер ма? Прайс төлемейсіңдер ма? Вокзалда түсетіндер бар ма? Бар, бар. Пока, Хатико. Давай, Нұрсұлтан. Мен атым Райхан, Тема! Қыздар жігіттер, мен нашуткаға негіз бір қатты керекпін ба? Бәрімізді автобусқа сабап, қайға апаратсыңдар. Мынаны түсінбедің бе сонда сен? Мынаның үлкен мағынасы бар. Жайдарманда ел қоғамдық көлік қой. Кез келген адам отырады да қалаған жеріне түседі. Мысалы, мен чемпион деген аялдамадан түскем. Главный өз астаналықтарынан түсіндер. Әйтпесе, арғырай жаяу бару керек болады. Мен де осы автобустан өзімнің өмірлік жартын таптым. Қайда олай? Автобус жігіттер, жайдарман, сол автобустың ең бастысы жүргізушісі аман болсын. Әй, тоқтатындар! Аман дегені нес? Жүргізушісі есен болсын! Есен аға, өзіңіз жүргізбесеңіз кеп бір жерге барып қадаламыз! Жүректі жараламай, өткенді араламай, ғашықтар өмір кешсе болмай ма? Шаншиды неге түйреп, сезімді бағаласа болмай ма? Ойын соңында, құрметті достар, осы сахнада тұрған қыз жігіттер қазіргі жайдарманның бейнесі. Осы жандарға қарап өсіп келе жатқан жас жайдарманшылар бар. Ал қазір бізден кейін сахнаға шығатын жайдарманшыларға кезінде біз қарап өскенбіз. Сол үшін ол кісілерді бір барынша қолдап қойыңыздар, әйтсе қатты уайымдап отыр артта. Сіздердің алдарыңызда өнер көрсеткен жайдарман топ құрамасы. Рахмет, Қазақстан. Асылық мұң жүрегінде жиналған, жауын болып көптен төгіл.
2023 құрамасы. Қошеметтеріңіз. Күшті. Красавчиктер. Кім білет, Құдай қаласа, келесі жылы осы құрамадан шыққан командалар бір-бірмен жай батл сайысына шығатын болады. Е, есін аға. Қошеметтеріңіз, құрмет достар. Ал енді нағыз сайысқа, нағыз батылға кезекті береміз. Алғашқы жұп. Ол екі команда. Бірі Жайдарманның жоғарғы лигасының 2021 жылғы чемпиондары. Екіншісі 2022 жылғы чемпиондары. Массаған. Бұлар үшін осы додаға түсу өте важны. Важны ол қалай сонда? Маңызды. Үйткені екеуінің де YouTube-та жобасы бар. Сонымен осы жұпта алғашқы боп шығатын қарсы алыңыздар. Байгайс ату құрамасы қарсы алыңыздар. Еу! Есенді 50-ге толтырған ату құрамасы сахнада. Кармашка, кармашка, уоттермашка, как же соскучился по тебе, любимая, самая лучшая игра на земле. Жаным менің құшақтап тұр, бетіңе сүйіп тұр, жаным. Кәсе, тошны Жайдарман сағынаватсың ба? Иә, бір жыл болды ойнамағал. Бүгін юбилей, 50 жас, есаға, зал, шапала! Бір нәрсе айтам, бірақ көңілген түсіп қалама деп тұрында? Бүгін мен көңілген ештеңе сұра алмайды. Өйткені бүгін юбилей, 50 жас, есаға, шапалақ! Бүгінгі қарсыластарымыз камызяки емес? Тетек боп қоғасын ба сені? Мен істеп атырмын енді осында. Кім енді? Есен аға ол? Таяқ па бірдің етес? Үйтіп артық кетпе, қазіргі қарсыластарымыз да оңай емес. Кім ол сонша? 2021 жылғы жоғары лиганың чемпиондары. Рудный ма? Чо? Ютубта трендте тұратын ше? Әй, азартник па? Айтпайсын өзіміздің балдар ғой, ой. Чо, азартник емес. Ішінде қанат ойнайтын ше? Қай қанат? Жар қанат. Мұрнын қанат. Әй, кәдің миллион жездуға ше? Миллион ба? Иә, солар ғой. Есін ағас қызық екен ғой. Дәрежеге қарайды ғой адам деген кішкене. Ой, сізге мысалы туғаныңызға носки подарить етсе приятно ма мысалы? Үйтіп қатты кемсітпе оларды. Олардың жақында кино шығайын деп жатыр. Ой, киноны кім шығармай жатыр қазір? Кино деген угрюк ұстап шығып жатыр ғой. Қайырлы кеш Қазақстан! Бүгін өте маңызды ойын еді. Қазылар алқасында сыйлы адамдар отыр міне. Кім? Кім дегеніңіз? Елдер ағамыз келіп отыр. Сонау Қырғызстаннан қарашы. Ойнап, сонау Қырғызстаннан келіп жүрсің, жақын жерде Қарағандыдан келесің емес пе? Жібап, ақыр Қырғызстаннан келген ғой. Онда Манас барда алдындағы суын ақ қой. Не үшін? Жазда су бермей қойды бізге оқсылар. Су бермегенде енді өздерінде су болмай қалды, содан кейін бізге бермеді ғой. Қазір ренжіп қалады ғой өз. Ой, ренжімейді ол кісі. Ол кісі күйеу бала ғой бізге. Сондай ма? Әйелі қазақ. Алматыда тұрады. Таза күйеу бала. Қазақтың күйеу баламен әзілдескен. Сосын күйеу балаға қазақ не берген? Қазы. Атаңның базы. Төс берген. Төс студио. Стоп! Ол төс әбекеңдік қой абы. Әбекеңдік. Мына әбеке дегеннен шығады негізі ше. Бүгін қазылар алқасына әбу насыр серіков ағамыз келді. Ой, есін аға, жезуға сериалда ойнайтын баланы неғып жүрегі отырасыз боласыз ба? Өйтіп айтпаса, бұл кісі кезінде сонау Бауыржан шоуда
ойнаған актер. Одан кейін Нысана театрын ашқан, сол жерде директор болған. Кәдімгіде СНГ қарайтын киноларға түскен. Сол миллионның сериалына түскен бұл кісі. Ошым жаймен түсіп баратыр екесі табе екен, я? Бәрді шетінен таратып, ошым миллионыңды ауыл алсын мәстеп қоясы қой жаңа. Бұл сосын қазылар алқасына әдемі боп Ләйла ханым келді. О, Ләйла ханым. Қандай, Есен аға, бүгін зал қандай жарық боп кетті десем, светті жан-жақтан қойыпсыздар ғой. Ләйла ханым, қош келдіңіз жайдарманға. Мен қандай әдемі, қарашы. Ләйла ханым, сіз бетіңізге бірден жағасыз ба? Бетіңіз қандай сәбидің көтен сияқты да. Ей! Не айтып тұрсың? Топас, үшке оққан, ек қабат. Сәбиіңіз? Ой, періште ғой сәби деген жаман сөз емес қой. Есе, бұл кісіні білесің ба? Бұл кісі деген домалақ анамыздан кейін, Дина апамыздан кейінгі тұлға ғой бұл кісі. Ердің ісін істеп жүрген, елдің қамын ойлап жүрген азаматша. Мен бұл кісіні өте қатты жақсы көремін. Өте қатты құрметтеймін, 77 жылдан бастап құрметтеймін мен сізді. Бір гүл бергім келіп тұр да бұл кісіге. Мені азамат. Медет, бар, гүл әкпеші жүгір, бар. Немене мен алып келем? Өзің айттың, өзің апарып берсең. Оу, тентек боп қалма, ана? Гүл әкпеші деп ай. Кас, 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 кас. Манас, бар, сен әкпелес, аш, бар, жүгір, бар, бар. Анама сыйламаған күт, Ләйләға сыйламайды шығар? Ей, мына жынды болып қалғансыңдар ма бәріңе? Ләкәге гүл болады бұл, уайымдамаңыз қазір. Мағжан, жастар кішкен не айтыр, өзің әкеле саш, бір шүкір. Ә, мен жақында үйлендім ғой, әйелім не ойлайды мен? Айтсай өзің. Негіз гүл қатты керек болып тұр ма сізге? Егер керек десеңіз, қарызға обещаюға айлықтан берем, жазып қоясаң, ә? Қашан мен сөйлейді деп күтіп тұрсыздар ма? Мақұл, сөйлеп берейін. 50 мыңға билет алдыңыздар ғой. Жігіттер, мен түс көрдім ғой. Түсімде трассада машинамен кетіп бара жатырмын, жаңбыр құйып тұр. Әбекең анандай жерде шашын жайып, аппақ көлік киіп тұр дейді. Жанына бардым, ойбай әбеке отырыңыз дедім. Машина артына отырғыздым. Әбеке қайда барасыз десем, үндемейді. Жәймен аяғына қарасам, аяғы тұяқ! Сөйтіп басына қарасам, басым мүйіз! Шоқшып кетті свет жақ, денесіне қарасам, ала-ала мойында қала көлшігі бар, төрт емшегі бар! Шоқшып кеттінде машинадан түсіп, қашып баратым, артынан деп қуалақ келетір. Мен қашып келетір, шылып-шылып тек келетір. Трасса су, тайғана құлап баратырым, үстінен өтіп баратырам, мәмесіне тістеп алдым. Тұра тұршы, әбекең мені қатты әзілдесіп кеттіндер негізі. Абайлаңдар, о кісінің крышасы бар. Крышасы бар, о кісінің крышасы бар. Мына жақта біреу крыша деді ма? Бізде бәрі бар, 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 бізде бәрі бар. Багашелби. Багашелби, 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 Багашелби. Міне жайбатыл енді тоқталдық. Ал, ойнай қал, кетті. Ойнандар, не не бар? Кім мынау? Әй, танымадың ба? Кімсің сен? Танымадың ба? Әй, танымаған жоқсың ба не? Әй, құдамың жылдық. Тикток, комментарий. Танымадың ба не? Танып тұрған жоқ. Светлананың күйеуі таныған жоқсың ба? Таныған жоқпын мен. Әй, аузың жабы, сен үшін оқуға түсіп қалғанбыз. Танымадың ба не? Әй, байгайс. Әй, сүйт, айтпайсың ба? Байгайс деп. Бағжан, сен бір минутқа бола ма? Не болды? Бағжан, сен мен сезімді ұрладың. Қойындаршы, бірдіңілің ұрланса, менен көру бересіндер. Бағжан, сонда сен финалда орын алмай қалдық, деп осыларға қосылып кетесің ба? Маған еркектер ұнайды, еркектермен ойнағанын айтты деп атырмын да, қыздар, шаршадым мен сендермен, жүре бер. Мен женский гармондарым өсіп кетті. Айына бір рет ауыратын шығардым. Розовый бритвамен қырнатын боппын. Тұрсыйым, шпұрштан бар жатыр қызда. Ей! Оңбаған, не айтып тұрсың? Ей,
Ендеше бір жоба жасайтын командаға қарсы, үш жоба жасайтын команда кетті! Сомен, Таиландтағы той. Маған келесі ойынға екі натури еркек шықсыншы. Жалғастырамыз. Тұрсынбек Қабатов рекетер фильміне түсе. Саян. Криштиану Роналду тамада болса. Ал енді Медетжан, мынау тұрған анаңның табанынан сүй! Достардың арасында осындай көре алмайтын балдар міндетті түрде болады. Сол кеше үйдегілерді қажылыққа жібергем. Өзің арқалап апармағаннан кейін қалай болады деген ғой. Есен аға, туғаныңыз құтты болсын. Бүгінде енді қаншама командалар құттықтап келіп жатыр, қаншама жандар құттықтап жатыр. Енді бізде үлесімізді қосайық деп, сізді құттықтаймыз деп шештік. Енді біздің командамызда әрқайсы жеке-жеке тұлға болғандықтан жеке-жеке сыйлығы бар сізге. Манас, жақында ғана үйленді, отбасы құрды. Құттықтап қойсаңыздар болады. Есен аға, бұйырса, келіншегім босанса, баламның атын Есен аға деп қоям. Ол, қалай болады екен кішкентай балаға Есен аға деген? Рахат қой Есен ағаны жұмсап жатпайын ба? Я, жігіттер, сендер қатырмадыңдар. Енді командамызды арамызда ақыл тоқтатқан Жалғас болғандықтан, Жалғас, подарқыңды бер. Не берем мен? Подарқыңды бересің бе, Есен? Мен өзім келдім, осы ғой подарқым. Жоқ, енді бұл өз алдына ғой, тағы да құттықтап туған күнімен. Қош, бәрін құттықтап атсыңдар, не қыл туған күн көрсердіңдер, мына жерде? Енді құттықтайсыз деп бірдеңе кете ме? Бапты құтты болсын, Есен ағам. Қа құтты болып кеттім ал? Жоғын арғарай тілегі айтып ішкене бақытты болыңыз деген сияқты. Бақытты ғой так, Есен аға. Ден саулыңыз мақты болсын. Ден саулығы мақты болсын десем. Качок болып кетем ма, Есен аға? Тура осы Есен аға. Жай батылғын туған күн емес қой. Қойшы, Есен аға, ренжімеңіз. Енді команданың атынан мен сізге керемет сыйлықты әкеп келдім. Қабыл алыңыз туған күніңізге ән. Бүгін сенің туған күнің шаттық мереке. Сен қуансаң таусылмайды бізде береке. Ынтымағы жарасқан атуымен бірге. Туған күнің құтты болсын, туған күнің құтты болсын. Жете бер жүзге. Жанымде саға, әнімде саға. Туған күнің құтты болсын, жанымде саға. Жанымде саға, әнімде саға. Мақсатыңа аңсаған жетшіге саға. Қандай керемет негіз, ғани саған тәнті болдым өнерің еше. Шықтың, өнер көрсеттің, әзіл ойнап жатты көрермендер кәрін тамсанып гүл беріп атыр, е? Қайдағы курьер ғой жаңа Ләйлә ханымның гүлін алып келген, е? Негіз, бағаны Ләйлә ханымға айттың, еркектігіңді істеп гүл бердің, жарайсың негізші. Еркежан ханымға не үшін гүл беріп атсын? Тегінен тегін. Мағжан, есіңде болсын, әйелдерге себепсіз де гүл беріп тұру керек. Алдарыңызда өнер көрсеткен жарты әлемді жаулаған ату құрамасы. Рахмет! Ату құрамасы қошеметтеріңіз! Қазақтарымыз, құрметті достар! Керемет! Супер! Маған жекпе-жектің басы
Онап жатыр. Саған ше, ерке болады. Маған да. Рахмет. Құрмет достар, ендеше батылды жалғастырамыз. Байгайс ату құрамасының қарсыластары. Жайдарманның жоғарғы лигасының 2021 жылғы чемпиондары. YouTube-та «Жездуха» сериалмен танымал болған. Қарсы алыңыздар. Миллион командасы! Йоу, миллион сахнада! Осының бәрін неге қалай апарас? Білмейм, көмектесесіз бе? Бұл жерде сізге мен емес. Magnum Go қосымшасы көмектеседі. Magnum Go. Азық түлікті үйге жеткіземіз. Болсын кешаны қазақса. Рахмет, рахмет. Қыздар, бара беріңдер, бара беріңдер. Рахмет. Үшеуіңе де рахмет, аға. Я, бара бер болғанда оғыздар ән айтты ма? Я, айтты, айтты. Не деп айтты? Сол екі рет ә дегені 500 мың теңге бердік па? Я. Ой, 30 мың теңгеге ә дейтіндер бар еді ғой. Я, мені жай батыл. Елуге толсам, өстіп толай. Дұрыс, не деген іспес ефектілер жаңағы. Ой, бай, ой, Есен ағамыз кім айтады елу деп. Жасарып баратыр ғой, жасарып. Мен байқаймын, Есен ағасы масон емессіз болсын. Қой, қандай масоны? Масон дегенде көрінген адамды ала бермейін жар. Не айт тұрсың сен? Ой, қариялықтың алғашы қадамын басып атқан қазынамыз ғой бұл кісі. Қазына, қазына. Ой, жеті қазынаға кіргіземіз деп отырмыз ғой. Ой, жеті қазынаға толып қалған ғой, кімді кіргізесің? Ой, мылтық шығайын деп отырған ғой ішінен. Жайша ма? Бір адамды атып жіберген ба, шығарып орнына кіргізген дейміз ба? Жоқ, негізінше менің ойымша бұл кісіні Есен ағаны жеті қазынаға қосуға керек. Бұл кісіні төрт түлікке қосу керек. Жоқ, әй, сабыр, сабыр сақтасаңыздаршы. Төрт түлік дегенде Шопан ата, Зеңгі баба естігесіздер ма? Әзілдің бабасы бұл кісі. Есен баба. Есен баба. Есен бабамыз тұрса арт жақта жайдарманның аталары жүр жігіттер. Әрқайсысында әртүрлі гримерка. Жаңа бір гримерканы алдынан өтіп баратсам, түрлі түсті парфюмнің иісі шығады ғой. Кім? Назар аудар. Назар аудар екен. Назар аудар екен. Одан кейін өтіп баратсам, бір есіктен мисіктің иісі шығып тұр ғой. Өнер қырандар, соған қарама қарсы бір есік тұр, перегардың иісі шығып тұр. Ай, мен Қанат Әлжаппар ағам барау дедім ішінде. Қанат Әлжаппар барау емес, бетон солғой соның ішінде. Сондай ма? Көрінде отқан шығар бейтеп, қып қызыл ұл. Сөйтіп, екен... Оны сәл ерте рақ жібер жеріңіздер, Есен аға, естеріңіз болса жа. Қазол, не ойнап атқан білмей қалады. Екесінің арасында қап кеттің жігіттер. Сөйтіп түрем ар жақтан Еркебұлан Мырзабек пен Семен тәтем деп жатыр екен. Сонымен қарап тұрмын, қызық болды. Қай есікке кіреді екен Еркебұлан ағам? Киелі Түркістанның жігіті ғой, жүрегінде иман бар ғой, мисіктің иісі шығып тұрған есікке кіреді ғой деп едім. Кірген шығар, кірген шығар. Қай жақтан перегар сасыған есікті бір теуіп кірді да құйсай ей, Семенда иман бар екен дайлапша. Семенда иман бар екен. Мистің иісі шыққан есікке кіріп кетті ғой. Бақ, бақ, бақ. Сөйтті да Мадияр Серікбайдан бір теуіп шығарды. Ішіп алып кіріп кеткен тек-тек. Жігіттер енді, я, рахмет, рахмет. Нау, негізі жігіттер байқадыңдар ма? Не гүл анау? Немде бәде гүл бергенше атудың балдары?
Негізі мына гүл. Бақтыр жіберің шепшені, ойбай, гүлдігін. Жігіттер бейтек, мен де ұялып тұрым шекасы, гүлге қарап ше. Бейтек, енді миллион командасы деген атымыз бар. Біз жүрміз әйтеуір, YouTube-тан азды көп ақша тауып атырмыз ғой. Көрегенділігімізді білдіріп, кәдімгі. Өзіміздің әпшемізге. Әпшемізге. Гүлдің қандай болатын көріңдерші атылдың балдары. Айла ханым, өзіңізге бір. Шоқ-шоқ гүліміз. Олсын, ама. Свободными ветрами между строк мы теряем контроль. Я разгоняю волны в океане твоей. Есть какие-то кишина на койганде колеводы кино? Ты скромную улыбку. Көрсетіп, қойшы, мансар. Тұр екен ғой бұксы. Көрсетіп, қойшы. Алдына қой. Құртана гүлді. Астында жата берсін. Мұжып қой бұсын. Әні. Болды әдейім. Лайла ханым, мұна шоқ гүлдері өзіңізге. Ләйләні бір жақты қылдық. Әй, тоқтысай. Тоқта, тоқта. Әй, мансар. Еркежан әпшем отыр ма өнерде? Кім? Еркежан әпшем. Оны ағыр түскенің кейін бұрадыла тындырып кетпедің бе? Әй, қанат жанай, көріп тұрем ғой мен де оны. Гүл жоқ боғасын жай зытып барады ректі енді. Қайсы сол Еркежан деген? Мені. Отырғай лықсы. Жарқырап отырғы Жібек жолы телеарнасының башысы. Иә. Кешегі Бопайдың батырлығы, Зере анамыздың парасаттылығы, Домалақ анамыздың әулелігі бір бойынан табылатын біздің әпкемізге сен қалай ол, Мансұр? Так, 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 так. Еркежан дейсіндер ме? Еркежан, Еркежан дейді. Апасын өсі Еркежан дейді. Әй, құдай, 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 құдай. Қай, қанат жанай. Мені жоқ деп ойлаңыз. Өтпейді. Сендер мені бар ғой. Екі әйелдің арасында жаман қалдырып қойдыңдар. Негіз нандай дейді ғой, ана біріншісінде не әперсің, екіншісінде соны да әпер көрек деген әңгі бар. Тең көрі көрек дейді екеуін. Сонда біре табуым көрек қонда мен. Кім бар, екі әйелі бар, ырың бұр жырың болып жүрген. Абын асыраға? Сонда бір таныстарыңыз жоқ ба, екі әйелі бар ондай? Жоқ, так, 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 онда. Сендер не ма? Шеуің сөйтіп тұра бересіндер ма? Гүл сияқты сенәрсе жоқ па? Гүл сияқты ештеңе жоқ, гүлдің өзі бар бірақ. Болмай ма? Гүл сияқты нәрсе керек етті. Еркежан, Еркежан дейді. Так, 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 так. Гүл бар ма не? Бар ма, кілерді қосам. Берсін, берші. Тамаша, ендіше Есен ағасының 50 жасына әдемі көңіл күймен тамаша бимен келген миллион командасы! Достар, жалғастырамыз тағы да кеш жарық. Бұндай жағдай тек Шымкентте ғана болады, сонымен көреміз. Биллиардта. Әпше, біз көп едік, екі ана биллиардын стол қосып бере аласыздар ма? Сонымен жалғастырамыз. 17-ші ғасыр соғыс болған жерде ертесіне темір-терсек металон іздеп жүрген балдар. Соғыс таң ата бітті ғой, осы жерде металондар көп ше, негізі анау мынау теуіп тауып алып, ойбай, бітті ғой әлі соғыс. Алла! Сонымен жалғастырамыз. Ауылдан қалаға телефонын ремонтқа беген
көкеміз. А, балам қалайсың, намазың ба? Қалайсың, көке. Мына көріп берсің, қатып қалды, бір бәле болып отыр. Қатып қалды дейсің ба? Так, оны қазір Google-да ашып көрейік. Тоқташы, Google-дан көресің ба? Бір минут, бір минут. Ашистейді все. Так. Не берелерім? Мә. Болмаса, қатып қалды. Болмаса, ВК-ға кіріп кете аламын. Тоқта, сен таза отанына кеттің ғой. Так, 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 мынаны жүрейін. Мына 47-ші минутта қатып қалды оны. Так, мынаны өшірдім. Е, мынау нормально істеп кетті. Жаман бәле көрмеу керек екен ғой. Сонымен жалғастырамыз. Әулетімізде үлкен бір аталарымыз ауырып қалған кезде осындай көңілін сұрап келетін жеңгелеріміз болатын. Ойбай, көке, не болды? Апам кетті, мақыл, сіз енді өмір сүруіңіз керек. Бұл жатқаныңыз жарамайды. Ертең шауып шапқылап кетесіз. Ана палаушыларға айта беріңдер да. Дайындап анам наусын қысауасы ғой, етбеттерін дайындап. Ертең ана дарханыңыз үйленсе, сон тойында тілек айтады деп отырмыз ғой сізді. Мына жатсыңыз болмайды, көке. Қарағандыда қызына хабар беріп, не қылып енді қысауасы ғой, келем дегенше тағы да не қаламайды. Не деп айтайын? Жүделсіз жаман ғой, кетіп қалды деп айтасашы мен. Қайырлы кеш, жай батылда көреміз сіздермен Руслан Өтепбай. Көреміздің бүгінгі шығарылымы ерекше болмақ, себебі кейіпкерлер Түркістаннан емес, Шымкенттен. Желпілдек жезде 20 миллионымды жымқырды деп қос қайын іні жездесіне өкпелі. Сонымен жездуха алаяқ па? Студияда Мансар мен Ерболат. Жігіттер, айдың күннің аманында қалайша 20 миллион теңгеден айырылып қалып отырсыздар. Былай ғой, жүргізуші мырза, біздің жездеміз 20 миллион теңгені алып кетті. Біз негізі өзіміздің үйрек асыраумен айналысамыз да, үйректің орысшасы ұмкам еді. Қандай? Утка. А, утка, утка. Утка. Үйде утка мен жездеміз ғана болған. Біздің ойымызша утка әкеткен жоқ оны. Я болмаса утка кетіп қалды. 20 миллион деген утка қалай әкетеді? Аузында бияқ-бияқ деп атыр. Жездеміз әкеткен ғой, біліп отырмын ғой. Жігіттер, сабыр сақтайық, тақырыпқа тұздық болсын. Студияға мен сарапшы маман сексологты шақырамын. Сексолог мырза. Ка, 5 минут. Жоқ, енді 20 миллион болғанда ше, сен өз тұяғың барды. Абайланыз, жайғасыңыз. Қош келдіңіз. Бүгінгі тақырыпқа қатысты не айтасыз? Негізі сексологтың керегі жоқ еді. Жоқ, жерде 20 миллион теңге тұрады. Жоқ, мен біліп алайын. Не біліп аласың? Енді сенде ол жезделерін 20 миллионды ұрлап кетті ма, періп кетті ма, не қылды өзі? Жоқ, ұрлап кетті. Керіп кетсе, онда өзім шаруам еді, білмеймін енді. Жақсы, нақтысын бір білсе, жездуханын өзі біледі. Көреміз бағдарламасы арнайы Шымкент қаласына барып, жездуханы іздеп тапты. Ендеше студияда жездуха. Жігіттер, абайлаймыз. Қол көтермейміз бір-бірімізге. Мәдениет сақтайық. Түксіндір ма, не болды? Қанат мырза, қош келдіңіз. Бұл айып па, әлде рас па? 20 миллион қайда? Менде? Мен полиция берем деп алдым ғой сендерге 20 миллионды. Елден беремін ғой. Естен шығып кетті ғой. Қарызға берген дегеніміз ғой, айтпақшы. Ойса болмайды, түйме дейді, түйе дейді осы бағдарламаға келіп отырсыңдар ма? Бұларға рейтинг болса болды, ел жұрттың бәріне позор шығар. Сексуалдық неге бар бұл жерде мысалға? Сексуалды проблема болып отқан жоқ қой бұл жерде. Айтыңыз. Бідіресаңыз бағдарламаны, ең тез кеткен бағдарламаны осы біздің. Қайтай, қайтай. Жігіттер, қызық болса болды ол. Жігіттер, асықпаңыздар, бағдарлама әлі аяқталған жоқ. Қанат мырза, осыдан 10 жыл бұрын, 2013 жылы сіз арайлым атты бойжеткенмен көңіл жарастырдыңыз. Және салдарынан ортада некесіз бала пайда болды. Опа, новый тақырып отыр. Отыр, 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 отыр. Бәсе, осыны бірнеге шығарып көріп қой, бұлар негізі бірнеге шығарып алады. Е, қызық болмай, негізі. Отыр, отыр. Секс енді басталды ау деймін мына жердегі. Менің темам
Но мен темам. Сіз керек екес. Келе жапқаннан көрдім ғой мен. Маньяк іске қарады ғой. Маған ойы кетіп атыр. Жаппай. Көзімен біліп қойдым мен. Құрметті студия қонақтары, сабыр сақтай. Ғалиптің артын бағай. Қанат мырза, есіңізге түсіріңіз. 2013 жыл. желтоқсан. Баланы мойындайсыз ба? Мойындайсыз ба? Жоқ, өтірік, өтірік. Мен Руслан мырза, сіз шақырмаңыздар мені үйді. Бар, о, не, басқа жаққа барыңыздар. Вообще мен шақырсаңыз, любой адам шақырсын, мен бетесіп беремін. Ендеше аққарасын анықтау үшін студияға біз шағымданушы Арайлым ана мен баланы шақырамыз. Міне, соның баласы көрініп тұр, мұрты бар, панамасы бар, сенгі ғой. Мойындайтын шығар, сен дос шола. Тура, тура. Айжан балапше, мен айтамын сен, түсіндің ба? Қайынынылер сабыр сақтайық. Жездуха, балаға қараңызшы. Бала өзіңізден аумайтын секілді, ДНК-сызақ. Не дейсіз? Манандай болды, мәсімтте де бар ғой. Ай, мұнасыз еректе бар мысалға. Өзіңіз де бар, оның жалғыз мұртқа маған жауап беріңдер, мен балам емес. Менің балам емес. Мен сұраң, Алажмен аттаған емесін, бажам бар, достарым бар, сұраңыз сол кісілерден. Жақсы, тақырыпты таңғалықты зерттеп, біз Шымкент қаласынан арнайы сіздің екі досыңызды шақырдық. Қарсы алыңыздар, Есқара және Шәріп. Юбилей дейсің ғой, жайып батыл дейсің ғой, ес ағам, елу құтты болсын, елу. Елу деген жалпа капризді жас дейді ғой. Біреуге ғашық болайын десең кәрі сияқтысың, өлейін десең жас сияқтысың дейді. Елу деген капризді болады ол, ходок мен ашар болады да ода. Шыдамады ғой, шыдамады. Біздің жолдарды білесің ғой, жолдың бәрі ямы, ямы. Сол ямыда ғой, балықтың бәрі мен тауып жүрген. Кәрім, саған өтірік маған үшін мынандай қолдар тауып алдым ғой мен. 55-сін. Осы 55 та көліктің төресі. Көліктің төресі, әдемі машина. Мен енді мына жерде сексолог маман ретінде айтайын енді. Мына екеуінің әңгімесі екі түрлі негізі, тура келмейді. Жақсы, жігіттер, қош келдіңіздер. Арай қалай, амансың ба? Міне, Арай деп айтты. Маскада болса да ана бәле танып тұр. Шәріп, балаға қатысың бар ғой, айтшы, мойындашы. Мойындашы, мен бұзбаш семьямды. Мойындаса Шәріп. Не деп мойындаймын, мен таныстырған ес қара ғой. Мен екендеріңе анық сенімсіңдер ма? Есқара, Есқара. Білем, Есқара. Ол Шәріп емес, Шәріп емес. Жаңа басымызды бейттік қой, бұлай істеген кезде Есқара жақтан дыбыс шыққан. Ол мафия ме еді ол? Мафия ғой ол. Жақсы, жігіттер, студия қонақтары, әбігерге салынбайық. Бұл жауаптың өзін Балақайдан білейікші. Балақай, айта қойшы, сенің ойынша әкең кім? Менің ойымша әкем Жездуха. Қая. Қарсаймын, сәл көтеріліп баратсаң, өсіне сұлады бар ғой, өзімізде кино түсіріп не қаламызды дегенде Жездуға дейсе қаны қарсы, мен балам емес, Руслан мырза, өтірік. Мойындамайсың ба? Жоқ, балам мойындамайды. Сен бала ғой. Шымсай, шымсай. Қаланың бөктері етегінде шыршалар бейтті, қалмау қажет дейт, баяғы кездерім әлі ешқашан есімнен кет. Іздесең бізді компаспен көзде оңтүсті. Іздесең бізді компаспен көзде оңтүсті. Алқ. Рахмет достар. Рахмет, қымбатты достар, сіздердің алдарыңызда өнер көрсеткен, осы жайдарманнан шыққан үлкен жобаға айналған Жездуха сериалының актерлары. Жайдарман мүмкіндіктер мекені. Осы мүмкіндікті пайдалана отырып, 15 ақпан барша қазақстандықтарды Жездуха жобасының үлкен киносына шақырамыз. Жайдарманшы деген алтын дән секілді. Кез келген уақытта
қай жерге ексеңде гүлдеп өсіп өніп шығады. Көпен Әмірбек. Сіздердің алдарыңызда өнер көрсеткен миллион командасы, жездуға жобасы. Жай батылда! Қабырласып тұр, лесім мекен жайымды. Можым патривожит весь арайынды. Миллион командасы қатыра қошып етеріңіз! Жездуға жобасы. Қатыра-қатыра қанеге қошып еттайымыңыздар. Өте, өте керемет батыл болды. Ендеше дәл осы батылда өнер көрсеткен екі команданы ортаға шақырамыз. Байгайс Ату және миллион командасы. Кән қошеметтеп қояқ екі команда. Қандай керемет өнер көрсетті. Қатырақ, қатырақ, қатырақ. Молодец, осылай. Осылай, қаттырақ деген деп айтып тұрсын. Қасым киіп аласың ба? Киіп ал. Ал енді, құрметті қазылар алқасы, ойын жайлы бір-екі ауыз сөз болса, Әбінәсір аға? Иә, бізде қонақ Қырғызстаннан келіп отыр ғой, бауырымыз сол жақтан. Вау! Дұрыс болады, респект. Қырғызстаннан келіп, Эльдияр Кененсаров. Рахмат. Мен жай батыл ұшыншалық биік деңгейде екенін білген емесмін. Абдан жақты. Қырғыз болғаннан кейін барын түшінген емесмін, бірақ бар жақты. Еме шот айтайын ба? Жоқ, әзірше емес. Әзір жай ғана ойыңызды айтсаңыз, одан кейін ортаға шыққан кезде нәтижені айтасыз. Ойыңыз бойынша біз ұшыл су мәселені... Е-е-е. Жақшы ниетіменен өзі-өз қылғанбыз, атайын қылғанбыз. Қазақтар Қырғызстанға қонақ келгіле, егер де су жоқ болса, чай жоқ болса, чай береміз, ет береміз, бар береміз. Еме, Қырғыз-қазақ бір туғанбыз та. Бөлек емес. Елдияр Мырзаға қошеметтеріңіз, рахмет ойыңызға. Еркежан ханым, өзіңіздің ойыңызбен бөлісіп кетсеңіз. Қалай жалпы декорация ұнады ма? Ойынға шақырғаныңызға ұнады барлығы. Жалпы қазір креатив деген сөз өте модный сөз ғой, бірақ сол сөздің пайда болмай тұрып, осы креативті алып келген Есен ағаның командасына, жайдарманшыларға көптен көп рахмет. Осы күнге дейін 20 жыл бойы бізді қуантып келе жатсыздар. Бәрі солай бола берсін. Біз өткен аптада Чемпиондар Лигасын YouTube-тан көргенбіз. Сол команданың бүгінгі ойын шынымен жандырды аудиторияны. Оларға да үлкен рахмет. Ал бүгін миллионға әрине миллион роза гүл үшін рахмет. Миллион командасы өзі бір үлкен букет, түгел шоудың букеті. Олар шығатта шоу жасай салады, шоудан букет жасайды. Ал екінші команда Байгас командасы бәрі тиянақты, бәрі компактны, әрбір номері белгілі бір идеяға негізделген. Сценарий 100% әдемі жазылған, бірінен кейін бірін көре беруге бір ерекше ләззат сыйлайды. Рахмет сіздерге. Рахмет, рахмет, рахмет. Есен аға? Бір. Көп-көп рахмет. Негізі қымбатты көрермендер, бұл екі топта қазіргі таңда әлеуметтік желінің жұлдыздары. Осы екі топтың қай-қай туындысы YouTube-та міндетті түрде бірінші, екінші орынды бөлісіп тұрады. Сынттастар болсын, Байгайз болсын, Азартник болсын, Жездуға болсын, қай-қайсы. Сондықтан да осы екі топтың осы жобада бас қосқаны біз үшін үлкен мәртебе. Жалпы жігіттер, жайдарман сендермен мақтанады. Көп-көп рахмет. Рахмет. Мінекі. Ләйлә ханым. Қайырлы кеш, қайырлы кеш, жігіттер. Көп рахмет. Гүлдің түк қатысы жоқ, қазіргі менің айтатын әңгімеме, себебі залдағы отырғандардың шапалағы орысынан ақ бәрі түсінікті сияқты. Маған бәрі ұнады, бірақ Есен ағаға айтып қойдым қай командаға өзім даусымды беретінімді. Күшті, рахмет. Әбінәсір Серга! Рахмет, ассаламу алейкум, құрметті бауырлар, қазақ елі. Егемендігіміз құтты болсын, келе жатқан жаңашылымыз құтты болсын. Алла тағала елімізге таныштық берсін, жүрегімізге таныштық берсін.
Керемет, Есен көке түгел, көкем ғой енді, Есен көке түгел, төрт бұрышы. Негізінде қазіргі заманымызда театрлар, жаңағы мемлекеттік болсын, әзіл-сықақ театры болсын, КВМ болсын, біздің қазақ елімізге, қазақша сөйлемімізге үлесі көп. Себебі қанша біз енді көп ұлтты мемлекетпіз ғой, соны қанша сахнада барлық бауырларымыз сахнаға шығып, өнерлерін көрсетіп, қазақша сөйлеп жүр. Соның еңбегі, Есен көкеме бір шапала құрып қояйық. Театрларға өнерде жүрген қанша біздің әншілеріміздің шетелде болса да сол әндерін тыңдап атқан өнердің арқасы. Менің Кеше бауырым мен Симон бауырыма да рахмет. Қазақ еліне бір шапала құрып қояйықшы. Рахмет. Аллан дұрыс жаусын. Рахмет. Короче, красавчиксіңдер ғой. I love you ғой. Дүшіш ғой, білесіңдер ғой. Рахмет. Әбінәсір аға, қайтайын деп атқан жоқсыз ба? Ұзағынан сөйледіңіз ғой жоқ. Әлі тағы 2-3 жұп болады. Рот закрой, пожалуйста. Конечно. Конечно. Болды, айтсаңыз болды. Аударып салайын ба? Ау. Аударып берейін ба? Жоқ, жоқ. А, хорошо. Рот закрой, пожалуйста. Ендеше осы батылдың нәтижесін анықтау үшін ортаға сахна төріне Елдияр бауырымыз шақырамыз. Келіңіз. Сіздер сәл ары тұрыңыз, сіз мына жаққа тұрыңыз. Мына жаққа. Кім ба? Амандаспай қалып кетті ме? Мә. Так, сонымен... Қой, үйтіп құшақтау болмайды біздің қыздарды. Микрофонды... Конечно. Сонымен... Хотел Ерке Булану дать, но не разрешили. Победу одержал... Ну, вы сами слышали, миллион. Миллион командаса! Миллион командаса! Джай Баттл, Джингм Паза! Командалар, бір-бірлеріңізді құттықтасаңыздар болады. Құрмет достар, қошеметте қояқ сапалақты аянмайық. Екі команда. Мінекей, керемет. Дәл қазір келесі жұп, құрмет достар, өте керемет жұп. Ол екі командада театр. Вау. Бірі Қазақстанымыздың үздік театры болып келе жатқанына біріне 15 жыл толса, екіншісі жайдарман ойындарында практически жеңілген жоқ. Былайша айтқанында, осы екі команданың сайысы негізгі мақсаты доказать ету. Доказать ету ол қалай сонда? Мойындату, дәлелдеу. Ендіше екі жұптың алғашқысы. Қарсалыңыздар. Премьер лиганың 2008 жылғы чемпиондары. Өнер қырандары! Араларында бос орын алмасын, жігіттер. Жарақ. Дыбас. Лед. Көрермен. Дәрет. Бар, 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 бар. Біз бастаймыз.
бұл емес. Жәннатқа барсақ. Ей, келесі дей. 2008 КВН деген сары диск тұр ғой сол. Харекет ет. Харекет ет. Харекет ет. Ет, ет, ет. Харекет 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 ет. Ассаламу алейкум, Астана! Қандай керемет, 15 жыл, 15 жыл КВН ойнамаптық. Жайдарман ойнамаптық. Жайбатыл ойнамаптық. Не қыз бердіңіз мәке? 15 жыл біз сахнаға шықпадық шынменде. 15 жыл деген қараңыздар, кәдімгідей бір адамның ғұмыры ғой негізінде. Шынымен 15 жыл деген бір адамның ғұмыры ғой, ә? 3 жыл қоссаң Карим Асимовтың сұрағы екен ғой. Жетер! 15 жыл, ойлаңдаршы, біз 15 жыл бойы КВН-нің сахнасына шыққан жоқпыз ғой бірінші. КВН емес, айтты ғой ғана. Жайдарман. Жайдарман. Жайдарман, иә. Жайдарманның сахнасына. Жай батыл, жай батыл деді ғой. Жай, негіз берді, неше аты бар мынаны? Сырым, есіңде ма? Ең алғаш 15 жыл бұрын сахнаға шыққан кезде Есен ағаны көргенде сенің аяғың дірілдеуші еді ғой. Айтпаңшы. Аяғың дірілдеп, қолың қалтырап, аузыңнан су ағып қорқып. Мәке, ол кезде ауыратын еді, қазір емделді, нормально. Нормально. Ә, жігіттер, жігіттер. Елестетіңдер, 15 жыл бұрын барлығымыз жап жаспыз. Ә? 20 жас. Барақ, кәдімгідей КВН ойнаймыз. Мә, керемет, барлығымыз сахнада тұрамыз. Жюрилерге қарап тұрамыз, түрлеріне қарап, Құдай, бізге бірінші орын орын берсе екен, бірінші орын берсе екен. Бүкіл жеңісті жюрилерден сұрайтын едік. Қазір шүкір Құдайдан сұраймыз. Жоқ, жігіттер, 15 жыл бұрын, не? 15 жыл бұрын жюрилеріміз қандай еді, ә? Ләйла ханым, Суперстар кезет деді ғой, ә? Әбу Насыр ағамыз, Серіков, ә? Бауыржан шоу, нысананы құрам деп жүрген кезіңіз еді ғой. Қырғызстаннан келген бауырымыз Қырғызстанда еді. Есен ағамның өзі өзде кәрі едін. Қазір жас. Бүгін енді жігіттер, шынымен мықты ойын болайын деп тұр. Бірінші орынға белбеу дейді. Жақсылап ойнау керек. Ой, мәке, белбеуді не аласыз? 2008-де алдық қой. Не қыламыз шынымен? Біз бір белбеу бар ғой, екі белбеуді не істейміз, мәке? О, жігіттер, негізі төртеуге дейін болады, негізі алуға. Я, белбеу деймін, ей, Дана, белбеу деп. Мәке, мен қасыма қонасын, нече? Ә, біздің кезіміз қандай еді, керемет еді ғой. 15 жыл бұрын біз КВН ойнаған кезде не деген ойындар болушы еді ғой. Театральный қойылымдар. Біздің ойындар естеріңде ма? Тақиялы періште. Менің атым Қожа. Терминатор. Терминатор. Матрица бар еді ғой, матрицаны. Бүйтіп алып ашки киіп алатынша. Эффект, эффектпен кәдімгі, эффектпен. Бүйтіп қалып фук. Түсір бол, түсір, түсір, ең. Дейді, не? Е, одан кейін не бар қой? Троя. Троя. Ахирес. Ахирес. Жалдон еттен деп ойнау жет қой. Мәке, кентавр бар еді ғой, кентавр. Кентавр, иә, иә. Пашамай, не болып кетті? Не болып кетті мынау? Мен сен сонау Алматыдан көтеру үшін келдім ба? Дұрысым, қалайсыз, кешірсіз, дұрысым. Сол айтам, ә? Сен 2008-де бізбен бірге ойнағанда сол күйі. Қазір мынандай жаман сөз айтпайтын едім. Рүстем, Рүстем Жанамаров. Бізбен 2008-де КВН-де ойнаған. КВН-де жүріп, сол өнер құрандарда мені көтерген сол кезде. Ал қазір Дариғаны көтерді. Әй, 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 жігіттер.
Мына командалардың дайындықтарына қараңдар. Оу, шіркін қатты дайындалған. Әр командада бір-бір жұлдыз бар. Сендерде бар ма жұлдыз командаларыңда? Менен басқа. Неге жоқ? Мен бүкіл жұлдыздармен араласам ба білесіңдер? Бүкіл жұлдыздармен араласам. Мейрамбек Майғазиев. Сәкен Беспаев. Қыдырәлі мен Тоқтар. Бейбіт пен Қарақат. Садыров Арния. Бәрімен араласам ба? Сен араласпайтын сияқтысың ғой, араластыратын сияқтысың ғой. Әй, бәрімен араласам. Шүкір. Әй, жігіттер, біздің қарсыластарымыз кім екенін білесің ба бүгін? Назараудар ғой. Йо, Назараудар білесіңдер ма жігіттер? Қатты ойнайды. Ішінде Ақболат деген жаман қатты ойнайды. Кім ол? Ғазиздің қатыны, ой. Жоқ, жігіттер, сендер түсінбедіңдер. Назараудар 2013-тің чемпионы. Өзіндік стилі бар. Орал, Европа. Ойынды бастаймыз! Біздің кезінде шиырма бар еді, үстіқіліп қалатын шығар. Мына жақта екен. Рахмет. Актерлық шеберлігін орынсыз жерде қолдана беретін актер. Саламатсыз ба? Алмыз. Кола бар ма? Жоқ. Неге? Неге жоқ? Уа, тағдыр! Кешіре көр пендеңді! Мен сұраған кез... Спрайтше! Жоқ! Не үшін? Бір тамшы суға зар қылдың ба, тағдырым? Бір спрайт! Фанташе! Бар! Бұрын бере старшы бұрын. Рахмет! Дәл қазір миссиясына кешігіп қалған киллер. Қандай адам еді? Жақсы адам еді, жақсы адам еді. Мишарай, жақсы адам еді ғой, Құдай. Жақсы адам еді. Қандай адам еді? Жақсы адам еді. Жақсы адам еді. Жақсы адам еді. Екі кетіп қалдым ғой. Йо, мен ақшаны толғалып қойдым ғой. Мұрат, неден кетті? Жүректен кетті ғой. Бір-бірі сұраса, оқ дейді деп айта алмайсыңдар, а? Рахмет! Дәл қазір театрдың жаны мусорка. Мусорда кетіп қалған шың ғой. Ой, не бар? Ішінде не бар екен? Ой, не қағаздар дейді. О, цирк па мынау, кімге екен осы? Мына не дейді? Радуан Разан дейді. Қандай цирк? Былай екен ғой. Назар Аудар дейді. Немене? Осылардың мынау не? Мынау костимесің дейді, костимес. Осыларға соғи костик бітті аудым саған. Нысана дейді, нысана нафи кәсір ғой мұна. Мұна мұсық қасынан бер тазыламаған өзі. Мұна не дейді, маған дауыс бер, мен елімнің ерте абыл үлкен театрдың артысты деген ғой. Итке тиіспе, ит жеті қазынаның бірі. Сен үшін жеті қазынаның бірі шығар, маған конкурент олар. Боря! Жико! Боря! Жико! Боря! Жико! Жико!
Не теряйте друг друга. Если потеряли, ищите всегда. Ищейко. Ой, смотри. Я всего же калайзи. Средний. Средний. Кайда трубясынга. Эр жерде сенше. Менде коршекемиз байында. Буря, мен былтыр естідің ғой, Хымет Ағаңбет Сенбет бір қайтыс болды деді ғой. Мен шығармын. Қатты ауырдым ғой былтыр. Біреуің келмедіңдер маған. Бәріңе ренжідім. Жалғыз өзім скучный болады екен. Келесі ақылдас сен, Буря, хорошо? Иә. Кім шақырады мені, ақылдас сен? Өзің қалай, амансың ба? Шүкір, Болат, біреуі ғана жүріп жатырмыз. Әй, не олды? Біреу жөтілсе қосылып көте біретін бап менде. Сөзім білетіндер қосылып отырайық дегенде олды қосылайды. Мұқағалей деймен ағыл дейтін ау. Амрай, немен әдебет жетіп қойғансың ба? Нау дерматсың сен? Ай, бейм әлмайын. Ой, Абай. Ико. Мен Абайды көріп тұрым, Абай. Абай дейсің ба? Абай келіп тұр қой мұны, Абай. Мен де көріп тұрым ғой Абайды. Оның несіне таң қаласың, біздің мұсығы театрдың жанында ғой. Күнде келет бұл. Актер ғой. Актер ма? Иә. Так, не понял. Ты чё, Ты чё мусор кидаешься? Ты чё? Рамсы попутал, что ли? Ты чё? Ты куда кидаешь? Кожный громадь, ты чё? Это плевок на всю хату. Ты чё, пацан? Басым қатырмай кетші бар әрғарай. Ты кому кручешь, ты успокойся. Кетті мен саған, и так пьесадан миым ашып көрсін. Ты чё, почему ты мусор ешь, дема? Кеттігінде итті кетеді дейді. Итті айтпашы, Абай! Итті айтпаш! Кына айтам, ты чё, общение, печенье хочешь, да? Пообщаться с тобой. Саған не, әңгіме керек боп тұрма? Тебе чё? Әңгілесетін адамдар шақырайын ба саған? Шақыр, ты чё? Жігіттер! Келіндерші, бұл әңгімелесіп әңгімелесіп тұрсаңдаршы. Мәрхабап ұяласын, одасын, қорасын, жүндіғіп ұяласын, бәресін, одасын. Көзде көз, көзде көз, көзде көз, нұрым ұйыл от, құлда құл, құлда құл, құлда құлда құл. Мынау, Вова, Рыбок па? Слушай, сюда. Найк па, врывой дым, но. Улица говорит, что кто-то появился и беспределит тут. Это ты? Улица постоянно говорит, ты чё? Чё ты мне хочешь предъявить, что ли, не понял? А ты чё мне хочешь предъявить? Это твои пацаны здесь, мусоря, ты чё? Кто конкретно? Ты проси прощения. Пацаны не извиняются, понял ты меня или нет? Синялась, нашу ламба я хожу, а здесь можно. Сабрлывал, ашу шайтан сидит, не раз можно. Сабырлы бол, әр нәрсеге бір еліктей бересің ба киноларға? Өз өзің болса шайынлайын сен. Алдың жауап жүр, ертең суық дейді, астынан суық жаман айынлайын. Әр нәрсеге бір еліктей бересің ба, нау не мұнам, нау сап-сары мұртылы, нау не мұнам, нау. Нау не басында, нау не мұнам, нау не мұнам, өзіңді кім ауыл, кешір айынлайын. Да, понял. Все, халас. О, айналайын. Все. Ертеме, өз-өзің болсайшы, өзіңді жақсы адамсың. Сабырлы болып жүр, шырағым. Давай, закрыли тему, хорошо. Да. Аңмамен, сіндір пастағасы ғой. Ал енді біздің қарсыласымыз Назараудар. Назараударға қарсыластарымызға тек қана әзілмен емес, біз арнайы сыйлықпен де жауап берейін дедік. Назараударға арнайы алып келген сыйлығымыз. Алып келінсін. Сыйлық. Дана. Алған үш әйеліңізге айтып көрмедіңіз ба?
Ой, белбеу дедім, ой, белбеу дедім, ой, сағын ашейін. Назар аударға сыйлақ. Назар аудар, сендерге тазалық барлық жақсылықтың кілті. Ал енді, есін аға, сізге көп көп рахмет. 15 жыл бұрын бізді үлкен сахнаға алып шықтыңыз. Тәй-тәй бас қыздыңыз, қадамымызды қатырдыңыз. Арғарай біз енді үлкен теңізге шықтық, театр болдық, көп белестерді бағындырдық. Оның барлығында сіздің үлесіңіз бар. Алғашы қадамызда көмектескен үшін көп рахмет. Бүгін енді өзіңізге де 50 жасыңызға арнайы сыйлығымыз бар. Тек я десеңіз болған, Исаға. Мүмкіндік болса, білем алмайсыз, бірақ я десеңіз болды. Иә. Құрметті қазақ елі, жалғызбасты әкеге көмектесейікші. Қарекет қайырымды қорымен. Жалғыз өзі неше жыл бір өзі бір бұрышта тұрған, қанша баланы асырады? 3000-ға жуық бала тәрбиелеп, жалғыз өзі келеді. Шынымен. Рахмет. Шындығына келген, мәкел, шынымен не береміз? Не беруге болады? Енді, есін аға, біз сізге жігіттердің атынан Астананың шетінен бір жер алып, фундамент соғып берейік. Неге? Бізде солай жартысын айналып келді, қалған қалдырып кетті ғой бізді. Арқалай үйді өзі соғы болады. Бәке, ертең күні фундаментті, жер алып фундаментті қойған үстіне тұрсын бек үй салып тастаса ше. Көп-көп рахмет, сіздермен болған, жайдарманнан шыққан 15 жылдық тарихы бар өнер қырандары театры! Өнер қырандары, шапалақтарымыз. Қандай керемет, е? Иә. 15 жыл өтсе де әлі формада бір шапалақ қояқшы өнер қырандарына. Ендеше құрметті достар, кезекті қарсыластарына береміз. Жайдарман ойындарының жоғарғы лигасының 2013 жылғы чемпиондары. Қарсы алыңыздар, Назар Аудар командасы. Жан. Оу. Бір нәрсе жегім келіп тұр. Қазір алып келемін. Шоколад па? Жоқ. Балмұздақ па? Жоқ, басқа. Жүзім ба? Иә, жүзімді алып келші. Magnum Go. Уақытыңызды үнемдейміз. Анау мұнау жай батыл емес, мұнау кәдімгі, оларды да, халық бізді қалай жақсы көреді, оларды да сөйтіп жақсы көреді екен, прикинь. Біз ондай командалар мен бұрын ойнап көрген жоқ сөйтіп. Түсіндің бе, өнер қырандары, естідіңдер ме, бас-басы тұлға, қай-қайсысы да оқыған дипломированный актер, тұлға қалыптасқан, 15 жыл болған театр болғандарына, Мадияр Серікбаев, Жанболат Найзабеков, ана томпақ бала бар, сосын мұртты бала бар, сосын күресетін бала бар, анау білесің ба? Қайсы ол күресі? А, Тәуекел Мүслімді ұтатын бала. А, Тәуекел танимын. Жоқ, ол ойнамайды, ана сол ұтқан бала ойнайды. Күресетін ана, Мадиярдың қасында жүрген ана апай бар ғой, кім еді? Кім? Киім сататын апай бар ғой? Танымаймын.
танисы мы сол ойнайды. Олар имани, рухани, діни команда. Бүгін ұстап дайындалу керек. Бүгін еші жұмағу. Преимуштуы соларда көрдіңдер ма? Бүгін айтпақшы жұмай кен ғой, не ғой? Марс сен ішпе түсіндің ба? Ертерек айтпайсыңдар ма ғой? Ой. Есін аға негіз өнер рандарына бар ғой, пойыз керек емес, қасыз пойызды бересіз ғой, мұқтаж командаға беріп қойады, не істейсіз ал? Керек бермей қой керек, негіз есін аға түсінген жоқ, не логичный болды маған, осы ойға келе жатырған кезде өнер рандары, и қанат әлжеп бар. Әк? Сіз деген банкетті ойладыңыз ба? Мына жақта деген играл на гитаре деп қуып атқанда, мына жақта конту майта деп айтпаймыз а? Есен, туған күнім мен! Есен нес? Есен аға деп айтшыш? Оды сөреде Есен аға деп жазылтыған жоқ қой, Есен деп тұр ғой. Есен аға, сен не үшін депутат болмай қалғанын біліп алдым мен? Не үшін? Парламентте кроссовкамен жүрген қате емес пе? Давай, Есен ағаның туған күні дұрыстап ойнау керек. Кім ойнайды ғой? Бүгін біз үй беретіндермен қарсы ойнаймыз. Акимат па? Өнер қырандары. Ей, кәдімгі Майяр Серікбаев, Жанболат Найзабек, сосын күрсетін бала бар, сосын киім сататын апа бар ішінде. Өнер қырандары кәдімгідей. Өнер қырандары ма? Бәсе, мен ойлап қоям, қашаннан бер жайдарман әжет қалдың деді құман тұратын болған деп ше. Қайсындар, чушпандар? И снова светая ночь, и только ей доверяю я. Эй, есін дұрыс па сен, не киіп алғансың? Астана салқын, құлағым қатып қалды. Айнақта гримеркеде жатыр екен, киіп алдым, не отқысың? Сен басын жасай ма, дана шегін-шегін кеу қуасың ба? Ой, не дейді? Бас жасамайды ма, дана шегін-шегін киіп алғаның? Дана ғой, дана ғой аты, бәсе кейін сататын апай. Дана, я, дана. Но соны кім? Мен дана деп жазылып тұрмын, даналық коллекшн деп тұрмын. Со, кейін сататын апай ғой? Ой, есін аға, рандой, туған күн құтты болсын. Мен атынан саған бір дерзкий сыйлық бар. iPhone 30. iPhone 30 дейді ғой. iPhone 30 шыққан жоқ әлі. Мүмкін iPhone 15-тің екеуі? Жоқ, iPhone 10-ның үшеуі. Ойнайтта, есіна, олымен сыйлық мұны. 50 центтің бейсболкасы концертті залға лақтырған. Ей, жамынаман дұрш, не ол? Ма, апыртыш, бірчке. Басына кейгіз. Табыр өткімен жастырып алма. Сүй. Ана, кепкін дейтін біреу қағып алып еді ғой? Кейгіз, ау. Кепкіні біреу қағып алып еді ғой? Со, қағып алған жігіттерді мен қағып алдым ғой. Есіна, сосын менде мүжді намы бір дерзгі сыйлық бар, оны артынан еттарым, хорошо? Все, жігіттер, концертіне залға кіргізем дедім бә, кіргіздім. Пацан сказал, пацан сделал. Хорошо, бар орындарын тауып алыңдар. Есінаға, ты теперь пацан, ты теперь с улицы, а остальные просто квенчики. Жігіттер, бар орындарын тауып алыңдар. Кімдер алыңдар? Өмірде өз орындарын тауып алмай жүрген жігіттер ғой. Есінаға сен... Кет қуан екен қо. Сен сторис қа салатын, анау... Бумеран құсап, не істеп тұрсың, алға артыға кетіп? Тасташ, айтпақшы бар ғой, айнақты Эйкін жүр, бірекейін. Олмас ше, қайдағы Эйкін ол Мадияр Серікбаев. Мен Мадияр, Данекер дегендер танымайым, мен Струг, есінаға танимын, есінаға туаңын құтты болсын, кеттік! Көзбей-көз, неуклюз, жепеші ғой, дейбалу.
Омы? Жауалы жоқ деп ойлаңыздар! Назар аударамыз. Эйкін өнер қырандармен бірге гастрольге шығыпты. 10-шы концертінде өлең айтып тұрған Эйкін. Сынақ па, өміріміз сынақ па, жүреміз біз сынақта, сабыр етеміз бірақта, уоу-оу-оу. Сол Эйкін өнер қырандарының жамағаты болып кетіпті. Магат, and I'm sorry, and I'm in Islamic. Thanks, special space, thanks for the major. Thanks, Coca Jambo. Thanks, Kim Satan Apple. Thanks, Christian Barum. Thanks, Unir Kranzara, Jumam Barak. Назар аударамыз. Бір ағамыз үй жинайтын клиник шақырам деп, байқамай пилинг шақырып қойыпты. Не мынау? Елуге келгенде көрсеткен қылығың осы ма есен? Сен қызық екенсің ғой. Не болды ал, не істедің ал? Не мынау, не істеп атсың? Үй тазылап отыр. Сол үй тазылағанда сонда не, толық шешіндіріп тазылай ма сені? Менен бастап тазылап отыр. Ренжедім саған бар ғой. Алло, Асылбек, кім жібергенсің? Туанғын мен есіне. Мына жаңалықты естідіңіздер ме? Стриптиз спорт түріне еніпті. Прикинь? Стриптиз. Енді елестетейік. Қазақстаннан олимпиадаға стриптиз жарысына барып, біздің спортшылар қыздарымыз 10 алтын алып келе жатыр. Соны күтіп алуға ақылдасып отырған шенеуліктер. Жоқ, домбырамен күй тартып, андай қазақи көйлек қыздармен күтіп алмайтын шығармыз енді. А? Жо, давай онда былай істейік. Домбырамен, бауырсақпен, бірақ киімсіз күтіп алайық, а? Сен күтіп ал онда. Ой, жо-жоқ, мен танитын олар. Сен тануын дұрыс қой енді, спорт басшысың ғой енді. Жо, былай жеке де танитын. Я, сосын солармен отчетқа деп фотоға түспей қойшы, тағы да тарап кетер едім. Кім, қайсың ақша бөліп жүрген оларға? Вот именно оларға ешкім ақша бөлмейді. Олардың өздерінде спонсор бар да? Какой-то бір труба, какой-то бір трубаның соны спорт қылып жіберген ба сонда? Сіз какой-то труба демеңіз. Сол какой-то труба, мына мұнайдың трубасына қарағанда көп ақша тауып отыр, білесің бе? Сен оны қайдан білесің? Естідің бе? Е, давай, былай істейік. Допингпен ұсталып қалды деп қабылдамай қояйық. Жоқ. Олар допингпен ұсталмайды. Максимум біреудің байымен ұсталып қалар, допингпен вообще ұсталмайды. Е, мен ертең газет бетіне қалай шығарам? Әкім стриптиз жұршаларды қабылдады дегенде қалай түсінеді халық? Ол ештеңе емес. Қазақтың қыздары еліміздің намысын қорғап қайтты дейсің бе, әлде қорлап қайтты дейсің бе? Нағыл деп айтасың? Ә, жігіттер, ертең осы спортшыларымызға қалай үй береміз? Жалғыз басты аналарымыздан ұят болмай ма? Үй бермей ақ қояйық. Үй бермей ақ қояйық. Әк. Үй бермейміз. Ақшалай береміз. О, міне. Ақшалай? Ақшалай бергенде қалай? Қолдарына береміз бе, қыстырып береміз бе? Е, мен қыстырып жүрмін айтып. Рахмет. Назар аударамыз. Есен Елеукен үйінде. Есен? Хм. Туған күнінде сен деп жатсың? Туған күнімді ойлап отырмын. 15 декабрь күні ЦКЗ-ға 3000 адам жинайын да жайбатылысты жіберемін деп ше. Билетті 4000-нан 5000-нан қойып қоямын. Қайдағы 4000-нан 5000-нан 50000-нан қой, 50-ге толып жатсың ғой. 50-ден қой. Шектеу сенің миыңдағы блоктарды алып тастасаң, сен негізі 50000-нан қоюға стойсың. Өз-өзіңді бағаламасаң, есен сені ешкім бағаламайды. Қазірден бастап, сосын кейін күшті болып отыр түсінің бе, смело. Сосын деген 16 деген кредит қой, как раз 50000-нан қойып жіберсең төлеп жібереміз соң бәрін. Үйде айтпа, 16 кредит емес, 16 тәуелсіздік күні. Сол тәуелсіздікті тойлауға шыққанда кредит төлеп келесің, болды қоя қойшы құрсын. Сосын кімдерді шақырдың, айтшы маған, мен қарайын бір. Мен Назар аударды шақырып отырмын. Дұрыс, рейтинг үшін керек сосын. Сосын өнер қырандарын шақырып отырмын. Дұрыс, сауап болсын. Сауап емес е.
А банкет халал өтсін деп отырмын. А, дұрыс, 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 дұрыс. Айтуыңда дұрыс. Сосын Нұрболхан, сосын Қанат шақырып отырмын. Халалың қайда қалды? Халал деп отыр едің ғой жаңа. Жоқ, Қанат звондап айтты, аға, халал жасай беріңіз. Мен қазір бұрынғыдай емеспін, өзгердім, өзім даладан шығып келем деді. Сөйледім ғой. Жақсы. А, жюрилерде кімдер болады? Жюрида Мұрат Әбенов, Максим, сосын Ерлан Малаев. Ей, қойшы қосын. Сәт баяғыда достарын шақыра бересің, Ләйләні шақыр. Ләйлә келсе, обязательно подарок береді, шын айтамын. Туған күніңе. Шын айтамын. Как раз жақында бір абадок сатып алған күшті болып келем деді ғой, күшті көйлекпен әдемі. Сосын кім Эльдиярды шақырайық, Эльдиярды. Е, оған дейтін, сосын ол қазақша приколдар түсінбей қалса сенсің? Е, ақшасын бересің, өтірік күліп отыра береді ғой, болды ғой. Зато международный болды. Сосын әбунасын серіп шақырайық, кешке подружкалармен жиналатын едім, әңгімен жіберіп өлтіріп отыратын. Е, сөйтіп отырайық, қысылма. Солар шақыр, е. Сосын өзің жүрейді отыр. Қысылма, водолазкаңды киіп ал да, жүрейді отыр. Елуге келдің ғой. Кімнен қысыласың? Кімнен қысыласың? Ей, мен жүргізбеймін ойын. Жүргізбе. Сен ана Кеша мен ана Маратты шақырды, қызықтаймыз тағы да жүргізіп жібер болды екеуіне. Жоқ, енді Кеша аладың, өзім балам ғой, бірақ Марат ақша сұрайды ғой ертең. Ладно, тегін біреу тауып алармыз енді, көреміз енді, жақсы. Так, сен вообще мен қашаннан бері мен жұмысым араласатын болғансың? Өзің біл, өзің. А? Иә. Мен өзім шешетін шығармын. Өзің біл, иә. Өзім білетін шығармын бәрін. Мен сен тамақ істеп жатқан кезде, палау істеп жатқан кезде күріш сол істемеймін ғой барып саған. Өзім білемін мен, өзім шешем. Иә. Сен айтқандай болмайды пәле, мен айтқандай болады. Болды, ашуланбашы енді, болды, қойшы. Сосын бір прикол бар. Не прикол? Мәслихаттың адамдарын шақырып қойын. Қойшы? Иә. Бірақ ертең КВН жақында келді, алып тастаймын бәрін, қалай болады? Жаным ау сен, өзіңнің кім екеніңді білсең, қазірге жолмен енді жүрмесең, мені де мүлдем сен сүйбесең. Құрметті Есін аға, жалпы жайдарманшыларды білесіздер ғой, әртүрлі сынайды. Біреулер жеңіл әзіл, кино түсірсе де тек комедия, тағы басқа деген сияқты кейбір сындарды естіп қалып жатамыз. Есін аға, мынандай сөз бар екен. СНГ-ға танымал Юрий Никулин былай деген екен. Комедия – это дело серьезное. Сіз серьезный жұмыспен айналысып жүрсіз. Және серьезный жігіттерді шығарып жатсыз. Сол себепті ешқандай уайымдамаңыз. Және құрметті көрермен, аптекада сіздердің ауырғандарыңызды қалайды екен? Өйткені жұмыс жүреді да. Ал енді мынау адвокаттар сіздердің бірдеңе бүлдіргендеріңізді қалайды екен? Жұмыс жүреді. СТО-дағылар көліктеріңіз бұзылғанын қалайды. Тек біздер ғана сіздердің күлгендеріңізді қалаймыз. Күлгендеріңізді! Сіздер жақсы көремін! Сенің әкемен шешен, Исақаны туфлимен көрген. Сенің әпкемен жезден, Назарбаевтан қазақтары боп жүрген. Бөлмесіне кірген, суреттерін естелікке бізбен түскен. Жастығымыз көрген, ескілардың жайдарманмен өткізген. Құрметті достар, айта кететін жайт 25 қаңтардан бастап еліміздің барлық кинотеатрларында Назар Аудар командасының екінші киносы «Ұялам, но ұялам» көріңіздер. Ендеше, құрметті достар, батылға түскен екінші жұптың командаларын ортаға шақырамыз. Назар Аудар өнер қырандары. Қошемет, қатырақ шаршамаймыз, достар! Командалар дайындалды! Қанша жылдан бер сахнаға шықпай, сіздер үшін арнап, сонда қошеметпен жақсылап қолдап отырайық, шапақтап отырайық. Құрметті қазылар алқасы, құрметті Есін аға, бірден нәтижеге берсек, иә, нәтиже айтатын адам сол жерде бір екі ауыз сөйлесе болды, барлығын сөйлеу шарт емес. Ендеше осы батылдың нәтижесін білу үшін ортаға, сахна төріне Әбунасыр Серіков ағамыз шақырамыз. Әбеге келіңіз. Ортаға белбеу шықса. Ұрып атпыз сонда. Да.
Сабалак, сабалак, сабалак. Массаған. Бәрін осы қызық шақтап. Келіңіз ортаға. Сөзіңіз өзіңізде, Абеке. Так, Абеке, мына белбеуді ұстап алыңыз. Екі командада керемет жақсы өнер көрсеттіңіздер. Бірақ біздің жюридің шешімі бойынша 3-2 болып тұр. 3-2 жеңіске жеткен. 3-2 ол өнер қырандары. Өнер қырандары. Жеңімпаз. Командалар, бір-бірлеріңіз құттықтасаңыздар, рұқсат, тамаша. Күшті қандай. Рахмет. Рахмет, Армен қарай, бір-бірлеріңізді құттықтауда сахна сыртында жалғастырсаңыздар. Біз қошеметтен бір-екі ауыз айтам дейді. Қошеметтен қояқ, ғазиз қан. Пожалуйста. Рахмет, құрмет көрермендер, баршаларыңызға көп-көп рахмет. Өнер қырандар, ағаларымыз сіздер үшін ерекше қуаныштымыз. Жақсы көреміз, сыйлаймыз. Енді балдар біздің назар аударған жігіттеріне де мен басында ескертіп айттым, бәріміз дәрет алып шығайық деп ше енді. Құттықтаймыз шын жүректен. Біз сіздер жақсы көреміз, көрермен сіздер жақсы көреді. Шынымен де мықты театр. Біз оны баяғыда мойындап қойғанбыз. Жеңістеріңіз құтты болсын. Өнер қырандары. Рахмет, шын жүректен, құрмет көрермен, 15 жыл үзбей сахнаға шыққандағы әрбір сәтімізде біздің әзілдерімізді бірден түсініп, бұның барлық сіздердің осы әрбір 15 жыл бойы бізді үзбей қарап жүргендеріңіз. Және есінаға ақыр келдік. Жыл сайын шақырады, реті келмейтін еді. Бүгін міне арнай өзіңіздің осында үлкен мерейлі тойыңызға келіп отырмыз. Деніңіз сау, басыңыз аман болсын. Осы жюридегі әділқазыда отқан апайларымыз, бауырларымыз, ағаларымыз, сіздерге көп-көп рахмет. Алдыңғы буын, сіздер алдыңғы арбаның дөңгелегі, сіздер арттарыңыздан еріп келе жатырмыз. Енді біздің міндетіміз осы келер ұрпаққа жақсы дүние қалдырып кету. Өнер құрандарының қағидасы өнер ұлтқа қызмет ету. Қызметіміз жарай берсін елге. Рахмет көпшілікке. Рахмет. Шабалықтарыңыз, өнер қырандары. Күшті анда экранды енді қосып қойғанда да Мадияр төбелесіп кеткен ба деп ойлайтын шығар. Күшті айтып отыр. Алтаңызды әрфармен деп күшті. Қалай саған ұнап жатыр ма сенімен жалпы бүгінгі батыл, жай батыл? Ұнап жатыр. Санша? Маған да. Кеттік. Ендеше құрметті достар, жалғастырамыз. Шаршамаймыз. Ендеше жалпы бүгінгі сайыста бүгінгі жобаны аяқтаушы жұп. Бұл екі жұпқа жарнаманың қажеті жоқ. Кезек-кезекпен шақырайық. Сонымен дәл қазір сахнада Нұрболхан және оның достары. Қарсы алыңыздар. Музыкадан қателесіп кеткен жоқпыз ба, е? Алып кет. Не істеп жібердіңіз дейсің, а? Нұрболхан және оның достары деп. Менде дос жоқ қой, қаз. Бітті
жүрдік қой бәрімен қырылып. Нұрболхан және оның достары деп. Жо, мен түсінем, Нұрболхан және оның жаулары десек, Ләйла бәріміз бірге ойнайдық мына жерде. Но болмады. Еще жас баланы, мас балаға қарсы қылып қойғансыңдар. Кім қалды менде қазір достан? Қалғандарым, мыналар ғана достарымды қарсы алыңдар енді кеттік ал. Менің сотым, мен әркез ақтаған. Адвокатым, мен әркез жақтаған. Достығымның бейіп қойған тұғырын. Менің сотым, сендермен мақтанан. Эй, родной! Ләйлә, чо там, таныдың ба родныйларды? Басқа да достарымыз шақырайық. Басқа достар қалды ма? Өзі менде кім бар өзі? Кім қалып еді өзі? Бар болса... Еңізде туап, теңізде өскен, теңізді сүйген жастар бас. Еңізде туап, теңізде өскен, теңізді сүйген жастар бас. Ше, танисы мәне достарымды? Қой, құдай сақтасын, бұлар танытпай қойсын. Ой, мен таныстарым, акушер, гинеколог сондайлар ғой. Ой, достарың ба? Достарың ғой, танысып қой достарыммен. Достарың осы ақ қалған ба, бар осы ма? Әй, сен достарың мен бала шағамнан аз ғой. Мына бейшараны ол әркіммен қырылып жүріп, ешкіммен араласпай қалыпты ғой, а? Мынау араласпын деп, оның араласпаған ғой, екеуміз ақ келіп тұрмыз ғой. Сой, там. Арамы, екеуінің ойын түсіндім сендердің. Ана қанат сендердің жерлестерің ғой. Ана братандарың ғой, да? Содан кейін күлкілемес әзіл айтып тұрсыңдар ғой, да? Маған әдейі істеп тұрсыңдар ғой, қазір жеңілсін деп сондай, иә? Ой, жоқ. Иман, сен жауабың өз күлкілемес қой, Галек. Сен таза подстава ғой, мынау кәдімгідей сендер мен подстава деп отырсыңдар ғой. Негізі, Нұрболхан, енді ол кісі қанат енді біздің жерлес ағамыз. Иә. Ол кісі қалай сахнада ойнау керектігін, әзіл жазу керектігін барлығын бізге үйреткен, тәрбиелеген, ұрған, тепкен, магазинге жұмсаған талай. Неге қарсы шықпаймыз? Шығамыз! Қарсы шығамыз, жыртамыз бүгін! Несіне уайымдап тұрсың? Иә. Мен қанекеңе бір жәшік апарып бердім, жеңесің деймін. Бір жәшік апарып бердім? Иә. Сен есің дұрыс па? Одан сайын қатты ұнайды ғой, ішсе білесің ба? Допинг қой, допинг! Мынау қатырмауда кім бар, басқа кім қалды өзі, құдай ау. Нұрболхан, бізді ұмытып кеткен жоқсың ба? Сен өзің қандайсың, бәрібір таңшытпайсың. Зәмір, зәмір, ау, бәрі мен үшін. Айымда тебінің безін ары. Сен бізді тойыңа да шақырған жоқсың. Ана сотыңа да шақырған жоқсың. Сен бізді мына ойынға да шақырған жоқсың ғой? Қазақ адам айтады, шақырылмаған қонақ сыпырылмаған жерге отырады деген. Атаң тірі ма не әлі? Мен атастыр ғой мынан, 10 жыл болды. Қоя берші. Сен бәріне хабарласып, бізге не хабарласпағансың? Қызықсыңдар сендер, күйеу бар әйелдерге мен қалай хабарласам енді? Оның үстіне бұл заң жүзінде қалай болады екен ол? Енді заң бойынша заңгер ретінде айтайын, ол өте үлкен күнә. Ой, мынау. Шіре олай тақуалыққа бармай ақ қой, сен сотсың ғой сен кәдімгідей. Басқа жоқ, түсінемін, сендердің көмектерің керек, бірақ енді ондай қатты емес, бірақ ірі-ірі жұлдыздардан бар ма басқа бір? Кім бар өзі? Ірі жұлдыздардан. Ірі, ірі жұлдыз бар деп қалдыңдар ма? Қыз бала гүл, қыз бала жүр, қыз бала ертеңіз ғана бұл. Мен де сенге қызғана біл. Сені халық танымайтын сияқты ғой, шақырған да жоқ қой саған. Досым, осындай сайыс кезде сен мен жеке тастап кетеді дейсің ба? Мен келді ме? Тем более бір тойым атымен алып қалды. Қасыңдамын досым, уайымдама, сенмен біргемін. Елдер танып отырсың ба? Талай қырғыздың әндерін бізде шырқап жүр ұрлап міне. Бетің айтайын как раз, осы жерде отыр. Елдер байке ма? Елдер байке. Ассалаумалейкум. Қалайсыздар, бәрі жақсы ма, қандай, бәрі күшті ма? Сіздерді Қырғызстанда бір жақсы-жақсы хиттер шығып жатыр ма? Болса кішкене... Халықтың көзінше ұрламайды шығарсың енді мына жерде кішкене. Ол заң жүзінде қалай болады өзі? Негізі заңгер ретінде айтайын. Ол күнә шығар? Күнә емес, ол күнә емес, бірақ та ұят. Ұят? Ұят қой досым мен мынау. Болмайды ғой сен. Шіл
Василий, он дай дос помоек тед мой, кадынгы дос поп кала берек тед, просто барша на капали бы. Басқа кім қалды өзі? Кімдер бар еді өзі? Осы ғана боп, осылармен ғана араласып қалдық па біз өзі? Бар ма тағы да? Нұрлан Испанов деді ма не? Ешкім айтқан жоқ қой. Қыздарай, қыздарай боласын, шөлдесім. Жарықты білмем, сендерді көрмесім. Жеттер мен теңге ұмай десем. Қыздар сәлем бердік. Нұрболхан. Арнайы келдім, саған көмектесейін деп, мына суықта сені жалғыз тастап қоймайық деп, мына жерде. Шақырды. Мінекей, Есеннің туған күні болатыр дегенді естідім да келдім ғой, саған көмектесейін деп. Ешкім шақырған жоқ еді ғой сізді, сіз. Ешкім шақырмаса да келе беремін ғой, мен үй шықса келе беремін ғой, түтін шықса келе беремін ғой, мінекей. Күнде-күнде бола бермейтін мүмкіндік қой, 3000 адаммен, ойбай төбедегілер қалайсыздар. Маған шапалақ ұрған адамға бір-бір самса. Міне, тегін палау жейтіндер болса, маған хабарласыңыздар. Көрдің ба, Нұрболхан? Не болып отқан білесің мына жерде? Жай батыл болып отыр, Есенәлі үлкеннің туған күні болып отыр мына жерде. Менен не көмек айтшы, ақшадан басқасын бәрін сұрай бер. Жаман көмектесем мен бар ғой, міне көрдің ғой, гамажымды киіп келдім бүгін, екі гамаж бұтымда. Нұрке, сізден бір көмек керек болып тұр. Қандай көмек айтшы? Бір ешқашан істемеген нәрсе істей аласыз ба? Бір менің істемеген нәрсем жоқ қой, мен бәрін істегенмін ғой, айтыңдаршы міне. Бәрі біледі ғой, мен бәрін істегенмін ғой, айтыңдаршы. Нұрке, бір минут аузыңызды жауып тұра аласыз ба? Енді жауап тұра алмаймын ау деймін негізі. Қалай ол? Мен көзім сөйлейді ғой, аузым жапсам. Жоқ, мына құрам болмайды, мына құрам болмайды, басқа кімдер бар? Досым, досым, енді мынау әзіл патшасы Қанатпен сайысып отырық қой. Иә. Патшаға қарсы тұратын адам керек бізге. Кім? Хан ба, король ма? Ассалаумағалейкум, Нұрболханды жалғыз деп ойлап жүргенде адамдарға. Кім жалғыз деп сен? Не үшін келдіңдер өзі жалпы? Ау аға. Не істеп тұрсыңдар, не үшін келдіңдер бұл жерге? Не үшін келдіңдер болғанда? Не үшін келгенде былай ғой, қымбат достар, Мейрамбек сықызға келмейді, негізі сықызы Мейрамбекке барады ғой, білесіздер ғой. Жоқ. Не істеу керек, айтшы. Қашан не істеп келіп тұрсыңдар бұл жерге? Не істеу керек, соны айтыңдар. Бай, мына жерде Есен ағаның туған күні жай батыл болып отыр ғой мына жерде. Кәдімгі иә, қашаннан бері дос болып қалғансың? Мен сен ағаң болып келіп тұрмын ғой мына жерде. Мына жерде сәкендер келіп керек болса. Сұрақтың өзін жүрекпен қояды ғой ағам. Жаным аға, ол сұрақты қоймай қоя тұршы, досым бола тұршы, кавер шоуды тегін жүргіземін. Досым, болды, сен үшін келдім. Не істеу керек, соны айтшы. Есенің туған күні болып отыр, короче. Құттықтау керек па? Құттықтау керек. Домбыра бір деген. Домбыра, Нұрлан, домбыраны әкел бар. Домбыра. Нұрлан, домбыраны әкел. Домбыраны әкел, Нұрлан. Не ақып тұрсың, Серік? Барса әкелсей домбыра. Ей! Мейрамбек ұйықтаса да кетті ғой. Ойбай, шашым қағып кетті ғой мына жерде. Шашым қағып кетті ғой. Өзім барып келдім, шашым тұр ғой, Мейрамбек. Негіз домбыраны Серік әкелді. Ал енді. Туған күн иесіне. Туған күн иесіне құттықтауымыз болсын. Бұдан кейін де 50 жыл. Алла тағала ғұмыр берсін, кеш көрікті болсын. Рахмет. Мен бара берейін қазір. Келесіңдер ғой өздерің. Домбыра не үшін әкелді? Оксы домбыра болмаса сөйлемейді ғой. Мәкеңнен кейін болды ау уже, қанат Қызылорда жатыр ау қазір примерно. Ойының соңына қарай. Ләйлә. Бергіш, өзім барайын. Өзім барайын. Сағынышқа айналды бар ғұмырым, сенің сұлу көзіңді көрмегенмен. Амалым жоқ, сені сүйген жүрегім жаралы болып, сені жолап келгенде сен аңсайды, жалғыздықтың мұң арқан мар. Мен түсінемін, сол кезде 4 жыл бұрын мен балалығымнан болған шығар, мүмкін шалалығымнан болған шығар.
мүмкін сен де қателіктен бар шығар, білмеймін, сол кезде бірдеңе болып кетті, айтур білмеймін. Бұт шытып кетті ғой барлығы. Кеш бүкіл халықтың алдында кешірім сұрайын деп тұрмын. Сен жаныме арамызда жол жатыр көлденеңнен. Сағынышқа айналды бар ғұмырым. Сенің сұлу көзіңді көрмін. Бүкіл дүйім жұрттың көзінше сізден кешірім сұрайын. Жалғыздықтың мұң артқан маралы бол. Ләйлә Сұлтанқызы. Бәрін қиып кетерім сөзің үшін. Мен өмірді сүйемін керек десе. Жәудіреген бір сенің көзің үшін. Бір аман. Құрметті достар, дос болғанға құшақ жаяр туыспын, мас болғанға қиып түсер қылышпын. Сіздермен бірге болған Нұрболған Шарапов және оның достары салауатты өмір салт үшін. Рахмет. Нұрболған және оның достары. Дулау Жамалық! Құрметті достар, сонымен бізде аяқтаушы команда қалды. Ендеше бір дайын екендеріңізді тағы бір рет көрсетіп қойыңыздар, құрметті достар! Ендеше бұл жол Семен өзім хабарлайын. Давай. Келесі шығатын команда. Менің досым, замандасым, қарсылас боп бірге талай ойнадық. Бүгінгі таңда екеуміз бір гримеркадамыз. Қарсы алыңыздар, Қанат және оның достары! Шаттыққа, бақытқа бөленген. Есен аға, где ты? Есен аға, іштеңе уайымдама, іштеңеден қорықпа. Қазір қытада осы әннен басқа іштеңе жоқ. Қош келдің, Астана! Мыналар досым десем, әйелім сенбейді маған. Мен дым түсініп атқан жоқым, кім мына ойынды ұйымдастырып атқан? Не бардак мынау? Не деген мынау жай батыл емес, мынау жай батыл ғой мынау? Адам осылай жасай ма, осылай ұйымдастыра ма? А? Есі дұрыс адам мені өнер қандармен бір гримерке қоя ма? А? Не істегенсіңдер, қаяқтасыңдар сендер? Сендерде логика деген бар ма шамалы? Ай, адамды аямайсыңдар ма? Адамды ойламайсыңдар ма? Неге мені бір гримеркаға өнер қырандармен қоясыңдар, естерің дұрыс па? Ай, олар ішіп кетсе не істейсіңдер, ай? Олар ішпесін.
негіз бар ғой, жаман қорқтым, біраз негіз жайдарман сахнасына шықпағаныма біраз болған. Менде бір кәдімгідей уайым, қорқыныш. Ей, қорыққан несі, мынау жынды ма? Мечта сбывается. И не сбывается. Я жоқ, қанат, мен сені түсінбеймін. Немене қорқасың сен, айналайын? Ей, сен мынандай залдың екі есесін толтырып, жеке концертіңді беріп жүрген адам емессің бе, айналайын? Соны айтам. Ханаға, Ханеке, не? Әй, сен немереге уайымдап тұрсың? Нені? Әй, уайым деген сені тұла бойыңда жоқ қой. Әй, табиғатыңа онда жараспайды ғой сенің. Әй, жер ананың өзі саған уайым деген бермеген қой. Сен Шутканың Шыңғысханысың қой, ботамау. Дұрыс айтасың. Сен қазақы қағыртпаның қақпасы сен деп атырмын ғой, не ғой? Хас шеберсің ғой сен. Қағыртпаның. Әй, я. Қанекең әзіл айтқан кезде өліп қалған адам деп ойлаған ғой. Мен сондаймын ба? Әй, күлкі дегенді естісең болды. Қанат деген тұрады ғой. Мен. Әй, не? Әзіл дегендегі ә деген әріпті Қанекең шығарған ғой. Юмор дегенде юдың артында қанат тұр ғой. Балкон. Қылтима. Банан. Сары қисық. Баклажан. Жер татақ. Мен кім болдым енді? Жоқ, жігіттер. Жоқ, қанат. Жоқ, қанат. Бүгін жай батыл. Иә. Ей, қанаттың достары деп шақырғаннан кейін жетім құсап үшеуміз ғана тұрамыз ба? Басқа достарың жоқ па сенің? Негізі қанаттың достары деп шақырғанда ойлана келе мен ойладым, мен сендерден артық дос жоқ шығар деп. Бірақ мен айтайын, адам жасы 40-қа келген сайын, адам жасы келген сайын оның ең жақын досы, оның жан жары әйелі болады екен. Мен әйелім. Сырыңды да, мұңды да айтатын сенің әйеліңнен артық осы қартайғанда дос жоқ екен ғой. Неге Нұргүлді шақырмасқа? Шақырайық. Менің жан жарым, бес баланың анасы, Құдай қосқан қосағым, достарым қатарында неге тұрмасқа деген оймен Нұргүл қошемет. Жақсы көрем мен сені, қымбат қылығың үшін. Нұргүл қайда? Грим жасады батыр? Грим жасады батыр. Сен кімсің? Грим жасайдың қыз. Тез-тезен Нұргүлді реттеп, дайындап жіберіңдер. Нұргүлге айтпай, а? Эй, қанат, сен түсін от... Орбит бар ма? Орбит. Нұргүл дайын болсын. Қанат, жоқ, енді жаңа көріп отырсың ғой, жұлдыз. Жұлдызда бір шығады, бір список бірдеңе бар ма? Сенде бір спискпен шығарайық хотя бы жұлдыздарды. Мынау сайтшы спискімен басты кетіріп тұр ғой. Спискімен бат... Мен Аллаға шүкір деймін ғой. Аумин, аумин. Мен ана Айканың спискісінде болмағаныма... Мен, не... Аман қалғаныма қуанам ғой. Әй, не? Сен ол спискте қалай көрінбей қалдың? Тек Қайраттың номерімен звондай бергенсің ғой. Қайрат, ақ көңіл. Жақсы жігіт қой. Жер туа болып қалды да. Жер туа болып қалды. Досыма талай кредит алып берді ғой маған ол. Бедек, қанат, бедек. Бүгін ойынды ұту үшін бір сахнаға жұлдыз керек бізге. Шынмен жұлдыз. Біз енді сенмен бірге ойнағанымызды біреу білет, біреу білмейді, біреу көбі. Мысалы, маң кім таниды мынау? Қарағандыда той жүріп жүрген кім білет мынаны? Айтшы. Сен неге танымайсың? Сені, сен... Кеш. Кеш. Жоқ, мен айтам. Я, кім таниды? Мынан сертификаты жоқ мысалы ше. Не, мен айтатыным ше, андай ғой. Бір жұлдыз, танымал біреу керек қой, мен саған түсінбейсің ба? Танымал біреу керек. Енді білмеймін бағана кім? Тұрар! Мен
ешкім түсінбейм, нұр болғаным намай. Бүгін мен оның жеңген мүлдім еш қаламай. Қанаттаға мұтсын, білбеуіне жетсін. Барлық бәленің бәрі нұр болған менен кетсін. Не істейм, Мұрадан? Не істейм, ағасы айтшы? Қалайсың, рахмет. Жұлдыздар деш ба? Болды, қазір. Жоп, қанеке, қанеке. Қазақстан шоколад. Гримерный жайнатып. Закуска, қыздар бәрін дайдап қойын. Жүрсей, братан. Жүрсей. Бергел, бергел. Қай қет, брат, қуасың ба? Анау, кім вообще? Нәпсім ғой. Досым ғой. Шықсын. Нәзілің балдай Нұр болған шарап бізге қас Шарап деген сөзді істей сала Қанат ағам дәл қазір мас Есімің Нұр болған емес Ақ қанат Нұр болған командасы бүгін таптала Жеңіске жететуғын шалғыз Ақ қанат Ақ қанат Ақ қанат Ағас кешірші, біз іздеп атыр, таппай атыр, ешкім жоқ басқа. Иә, таппай атыр. Тұрар. Алан ғасар. Улан, Улан ғасыр. Улан ғасыр Қамиев. Улан ғасыр. Улан ғасыр Қамиев. Тұрар, Улан ғасыр. Не істедіңдер сендер? Жастарға сенсең осы. Мен інілерім ғой, бір жұлдыз тауып беріңдер десем, не? Мынау мен жайлы ән, жеке басқа табынушылық болып бара тұр өзімде жерде. Рахмет, мен Тұрар, кім, Ұлан ғасыр, рахмет. Рахмет. Бай сек, мен бір өзім іздейін. Осындай бүгін достар, бауырлар, қанаттың достар деп шығып атқанда, мен ортаға белгілі композитор, еліміздің құрметті азаматы Ринат Гайсин ағам шақырам. Народный нарт. Қалай еді? Ринатаға, ассалаумалейкум, рахмет. Қалыңыз қалай? Ринатаға, қош келдіңіз. Бүгін енді Нұрболған достары, қанаттың достары деген үлкен сайыс болып жатыр. Мен досым, өзіңіз аға, бауырсыз ғой сіз. Маған бір көмегіңіз керек болып тұр. Енді сіз елге белгілі композиторсыз, құрметті азаматсыз, талай әннің хит жазғансыз. Димаш Құдайбергенов секілді талантты әншілерге ән жазып жүрген ағамыз. Сізге өтініш, аға. Мықты музыкантсыз ғой. Бізге аппаратқа отырып беріңізші, аға. Бопты, бопты. Аппаратқа. Бопты, айсан болды. Бұл кісі аппараттың қаяқты екен білмейді ғой. Аппараттың қаяқты екен білмейді. Әміре! Әміре, Ринат ағаңды аппараттың қаяқты екен тауып берші. Болды, болды. Бай, бап, айналып бара қойды. Қанат. Дұрыс, дұрыс, түсін отым. Қанат сен ше? Бер тұрында шындар, не ақып мені қаша бересіндер? Сен түсін бер тұрған жақсың, жігіттер, түсін тұрған жақсың, қанат. Сені мұнандай тұқызыда халық жинап, жүрелді отырғыз қойып, қанаттың достары деген кезде, осылай сен жұлдыздар жай пайдаланып бетес аласың ба? Айналайын, тағы достарың жоқ ба сен сонда? Жоқ, негізі достар болады, мен саған айтайын. Жан Нұрболған досы деп шығып атқанда, Нұрлан Испав араласпайтын адамы жоқ, оған бәрібір. Оның араласпайтын адам жоқ. Мейрамбек Беспаев ағамыз. Анау каверді арзан жүргізген үшін амал жоқ келіп отыр, мен саған айтайын. Құрмаш мақам даже оны танымайды да. Мен ойымша, білмеймін, менде сендерден артық, менде дос жоқ. Түсініңдер мені. Мен Нұрболғанның, сендерге айтайын. Оу, біз ше, қанат. Мен достым, мен әрке жақтаған. Менің досым, мен өзіңе мақтанам. Достығың бейін қылған. Күмбез. Әй, қанат, біз сенің бала күніңде мектептегі ең бірінші достарың біз емеспіз ба? Біз сені аяқта тұрып, қашан шақырат, қашан шақырат деп тұрмыз. Әзіл әлеміндегі Әкімжан, Жалғас, Буда дейтін достары біз боламыз. Ассалаумағалейкум, Астана! Ассалаумағалейкум! Ей, қанат,
сен деген, эй, мектепте, жастық шақта, вешерден қайтқанда, тойдан қайтқан кезде, абыройыңмен қосып, үйіңе арқалап қайтатын кім? Мен үйіңде жоқ болған кезінде, сиырыңды, жылқыңды, шөбін жайғайтын кім? Жалғас. Соны айта ме? Э, оны қойшы. Ана қызбен андай жоқ болған кезде проблема болып, сенің семьяңның шырқы бұзылмасын деп, сол қызды ала салған кім? Бұда. Ол енді. Ол баяғыдан әйел еді ғой. Э, қанеке, қанеке. Бүйтіп, мына класстастарыңның әңгімесіне қарап тұрмын да, сен мыналардың точно досысың ба, қа жауысың ба? Негізі бұл жай батыл деген жігіттер. Бұл жерде сендер түсінбейсіңдер. Мен әшейін сендерді қонақ қып залда отырсың деп шақырғам. Сендер кетіңдер, болмайды. Тоқта, тоқта, сен сонда бізді жайдарманды түсінбейді деп тұрсың ба? Жайдарманды, Есен аға, біз жайдарманның бірде бір нөмірін қалыс қалдырып көрген емеспіз. Біз жайдарманды Есен аға туфли киген күннен бастап көреміз. Шыны керек. Хабарлаш. Олай болса көреміз, айнаға қарап тұрған бала. Досым тарақ көрме? Өлтіресін, өлтіресін, өлтіресін. Өлтірет бұл айттың бұй. Сендер, мен қалай сен үшеуіңе малымды тапсырып жүрім мен? Мен наларға қалай мен малымды сен тапсырып жүрім мен? Өй, сендер, болмайды ондай, болмайды сендер, не істеп тұрсың? Қанеке, болмай ма не? Болмай! Олай болса, мынаның шашы бар деп ойлаңдар! Ақ сары жасыл қызыл көк түсті нота дамыз Ақ қара кетті дамыз, ақ қара лента дамыз Тайтыр айымға дос, мағайындарға тос Өй, тоқта, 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 жігіттер! Тоқта, тоқта! Тоқтаңдар, жігіттер! Кеше мен бір түс көрдім! Түсімде мына жігіттер барлығымыз саунада бір ішіп отыр екенбіз. Ортамызда кім бар десей? Марат Тұрсай. Мәссаған, әкел дейді, әкелі батыр, біреу кетті, екеу кетті, іші батыр, іші батыр. Бір тойым жоқ жігіт екен. Әкім, ол түс емес, кеше түнде болған оқиға. Байдың ақты іштен, келдегің ақты ескен, мен саған қашып алып, қиналдым әттен іштен, ол менің ақты іштен. Әй, осы мен болды, бітіріңдерші, болды, керек емес. Аяқтаймыз. Не ағым жүрсіндер не ақта? Жүрсін үш гримеркіде әддемі отырады қой, жүрсін. I am a disco dancer. I am a disco dancer. Бәркелді, жалғастырамыз сонымен қыстың күні шугарингтен келе жатқан әйел. Шай. I am a disco dancer. I am a disco dancer. I am a disco. Резкі тарихқа кетіп қаламыз. Хан сарайы ханға датын айтып келіп отқан уәзір. Хан ием! Хан ием! Хан ием, датым бар! Датың болса айт! Маған коляска беріңізші! Оны не істейсің? Ой бай, олды болдым бай, олды болдым! I am a disco dancer. I am a disco dancer. Өте қазақы киллер. Мама әбет бер жіберді. Маман өзі қайда? Шугарингке кеткен. Ол да күннің ыстығында тоң. Бүгін бір адам болса да өлтірдің ба? Иә. Жаңа бір ханның уәзірін өлтірген инвайт болып қалды. Айтсам, сенбейсіңдер, біз бұл ойынға қатты дайындалдық. Так, жай батыл болады, жігіттер, жай батыл болады. Ертең Құдай қаласа, мынау жай батылдан кейін болатын банкеттің отырысы. Мына жерде өнер қырандары отырады, мына жерде Есен аға өзінің құрметті қонақтарымен, мына жерде Назарудар, анау мынау отырады. Мінекей біз мына жерде жүрміз. Сендер мынарадан неге жүрміз деп уайымдамаңдар, жігіттер. Біз Есен аға үшін бұл тойда қызметте болуымыз керек. Бағалек, сен мынау складта боласың. Сен
Бақытбек, сен жерге, сен саған сенбейін, Бақытбек. Жамбат, сен қасында болсын соның. Сен екеуін қосылсандар, мойды. Бәрім складта болайықшы. Болды. Қанат, сен қызықсың ба? Банкетіңіз ойынның тактикасы. Ойдым. Давай, менде бір тактика бар, бетек. Но сен сахнаның алдында тұрасың. Но сахна. Дұрыс па? О, сахна, иә. Иә, біз артында сені тізіліп тұрамыз, сен өзің әзілін дора бересің. Біз осылай тіке тізіп сенің артында тұрамыз. Осылай нормально емес. Былай болмайды, былай болмайды. Бұл өнер қаны схемасы ғой, олай болмайды. Мен айтайын сіздерге, былай тұру керек бізге. Былай тұру керек, сен былай тұрасың, былай тұрасың. Былай тұрасың, көрдіңдер ма? Осылай тұрамыз бәріміз. Мен мына жерде тұрмын. Бұл көп барады ғой жайлап. Онда складқа барып тұрайық. Есен аға, сізді бүгін туған күніңізден шын жүректен құттықтаймыз. Отбасыңыз аман, деніңіз сау болсын. Үйдегі дейтіл. Есен аға, сіз осыдан 50 жыл бұрын дүниеге келгенде, Асқар Таудай әкеңіз дүниеге ұл келді деп қуанды. Дүниеге ұл келді, қазақтың қамын ойлайтын, қазақтың елдің жердің қамын ойлайтын батыр дүниеге келді деді Есен аға. Ал 50 жыл болды жүрген жүрісіңіз мынау сіздің. Оқымаған, тоқымаған балдармен ырқыл, жырқыл, не Есаға? Біз сияқты оқымаған, тоқымағандарға бағдар берген Есаға туған күніңізден. Жайдарман, мен бүгін ең бірінші рахметті Жайдарманға және Жайдарманның көрермендеріне айтқым келеді. Жасай берсін, Жайдарман. Жайдарманды ойлай берем, ойлай берем, ойлай берем. Ақ қанат сұп-сұлусың, сондай неге, сондай неге сұп-сұлу. Қанат, неге Жайдарман осындай қырқа келіп енді неге әлі ойнап жүрсің ай? Рахат ойын бұл деген кайф алып жүрмін мен маған ұнай Жайдарманның көрінгенін күлдірген. Мен неге Жайдарманды ойлай берем, ойнай берем, ойнай берем. Ақ қанат сұп-сұлусың сондай неге, сондай неге сұп-сұлу. Рахмет! Рахмет! Сен туралы ойлай берем. Лаңғасыр Қамиев, Тұрар, Ринат Гайсин, Әмре және менің класстастарым. Қанат және оның достары, қош келдіңіздер! Ендеше, құрметті достар, соңғы батылда шыққан екі команданы ортаға шақырамыз. Шапалақтарыңыз, құрметті достар. Нұрболхан және оның достары, Қанат және оның достары. Қазір нәтиже шыққаннан кейін бір-бірлеріңізді құттықтайсыздар. Бірақ менің ойымша нәтиже анық деп ойлаймын деп. Жалпы күшті. Қазір қазылар алқасы өздерінің шешімдерін анықтап алсын. Ендеше дәл осы батылдың шешімін анықтау үшін ортаға Есен Елеукен шақырамыз. Не деген джентльмен? Не деген? Тамаша. Бастаға. Тамаша. Қандай керемет. Жағымпаздық. Көп рахмет. Есен ағамна. Көп рахмет. Центрді ұстасаңыз. Ау, ой, е. Эфир ғой, түсіріп отыр ғой. Кішкене тарих айтып өтейін. Қызылорда командасы осы. Саид бастаған, Қанат бастаған. 2006 жылы маусым ашаға келген кезде Қанат тек хабарлаушы еді, бүкіл әзілді Саид ойнайтын еді. Сол кезде екеуінің орнын ауыстырып едік, Қанат біразға кетіп қалды.
Көп-көп рахмет. Жалпы, бүгінгі ойында тамашалай отырып, қаншама нәрсе еске түсті, қаншама дүние көрдік, қаншама балалардың сағынышын көрдік. Көп-көп рахмет. Енді Джей Батл бұл жобамен тоқтамайды, келер жылда болады, күтеміз. Жайдарманға барының қатысы бар. Бүгінгі сайысқа түскен командалардың ішінде көптеген бауырларымды көріп отырмын. Қаптаған балаларымды көріп отырмын. Сондықтан да өте қуаныштымын. Енді бұл жерде ешқандай дау-дамай болған жоқ. Көп сөзге көп сөз болмай бірден шешімін шығардық. Бұл жекпе-жектің жеңімпазы Қанаттың достары. Қанаттың достары! Қанат және оның достары, қош келдіңіз! Құтты болсын, Қанат! Мінекі! Нағыз батыл, керемет батыл. Байқа, байқа. Керемет, құрмет достар, осымен Джей Батл өз мәресіне жетті. Бүгінгі жобаға қатысқан барлық командалар ортаға шақырамыз! Толқып жүрегім, ойнап күлемін, теңізде шалқып шаттығым. Жаздай жайнаған, нұрлы айналам, көктемде жанды баураған. Таңқап көркіңе, желде желпінем, ақындар жырын арнам.